Ассаламу алейкум, ардақты көрермен, тікелей эфирде оян таңғы бағдарламасы араға бір тәулік салып, қайта тікелей эфирде сіздермен бірге қауыштық. Иә, қайырлы таң қазақ елі, тізгінде әдеттегідей мен Арай Құсайынова және әріптесім Бек Садуақас. Иә, бүгін қазанның 16-шы жұлдызы, аптаның сәрсенбісі, таңмен таласа тұрған жандарға бағдарлама ұжымы керемет көңіл күй сыйлау үшін тас түйін дайын тұрғандығын қуана жеткіземіз. Иә, сәрсенбінің шуақты күні сізге тек қуаныш сыйласын деген тілекпен біз бағдарламаны бастаймыз. Алдағы 3 сағат көлемінде өздеріңізге пайдалы ақпарат ұсынуға тырысамыз. Ендеше оянда хабарды қос демек біз, онда алдымен бүгінгі эфирде көрсетілетін маңызды тақырыптарға қысқаша ғана тоқталып өтейік. Елімізде әрбір үшінші бала қатарластары тарапынан буллингке ұшырайды. Ал балаңыз кемсітудің құрбаны болса, не істеу керек? Заңгер осыған қатысты кеңес береді. Экраннан алыстамаңыз. Қыстың қамын күзде ойла. Еліміздің солтүстігінде күн суытқалы, қысқа доңғалаққа сұраныс артты. Мамандар дұрыс әрі сапалы дөңгелекті қалай таңдау керектігін үйретеді. Өткізіп алмаңыз. Қазір аллергиясы бар адам көп. Бұған қаншалықты дұрыс ем қолданып жүрміз. Аллергияны қоздырып алмау үшін не істеу керек? Сәлден соң толығырақ. Бағдарламаны ерекше жаңалықтан бастағанды жөн көрдік. Эстрада жұлдызы Роза Әліқожа өзі мүлден танымайтын адамдардың тойына барып, жырдан шашу шашыпты. Әншінің мұндай сыйлығына тәнті болған қонақтар өнер иесіне тік тұрып, шапалақ ұрған көрінеді. Иә, сөйтсек өнер иесіне тыңдармандары өтініш жасаған екен, ал халықтың көңілін қалдырғысы келмеген Роза тойға барып, танымал әндерін шырқап берген. Бұл тосын сыйға ерекше қуанған тойшыл қауым әншімен естелік суретке түсіп үлгеріпті. Тойдың бірақ нақты қай қалада өткені белгісіз. Бейнесін көріп алайық. Әсем күлекті, ауыр тірліктен, арылы бенсен, сезініп жүрмін, сәби жүректі, ғазиз жүректі. Ай, шіркін, Мақпал апайымыздың әніне бір билемеуге болмайтын сияқты, я? Роза апамыз. Роза, сені тексеріп тұрғым, мен Арай. Ұйқың қанды ма, ұйқыңды аштым ба деп. Аштым. Бұл шағын тестілеу деп қабылда. Жақсы. Ал қымбат көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Тағы да бір жағымды жаңалық, отандық фильм Испаниядағы кинобайқауға қатысуға мүмкіндік алыпты. Мәдина деп аталатын туынды Барселонадағы атақты шарада жүлдеге таласып көреді. Бұл туралы фильмнің режиссері Айжан Қасымбек айтты. Иә, фильмнің басым бөлігі шынайы оқиғаға негізделген екен. Басты кейіпкер Мәдина есімді әйел. Ол күндіз биден балаларға дәріс берсе, кешкісін мерекелік шараларда би билеп, табыс тауып жүреді. Ендеше отандық туындыға Еуропаны бағындыру жолында сәттілік тілейміз. Иә, бізде бұл трекке қосылайықшы, иә? Иә, әрине. Алдағы уақытта осындай сүйінші жаңалықпен оян хабарында дәл осы жаңалықты жеткіземіз деп сенімдеміз. Енді ұйқысынан оянып, теледидар алдына жайғасқан көрерменге бір серпілтетін бір биді ұсынғым келіп тұр, ән ұсынғым келіп тұр, Арай. Керемет, ендеше кезек әуезді әнде. Білейміз, көңіл күй көтереміз. Өзіңді жүргізушілікке Арай сұрап алғам деп әннің мәтінін өзгертіп жіберсем, Арай, қалай қарайсың? Керемет қараймын, әдемі естіледі. Ал қымбатты көрермен, осындай көтеріңкі көңіл күймен позитивпен біз хабарымызды жалғастырамыз. Иә, жалғастырайық. 16-шы қазан, күнтізбеде сәрсенбі. Сәрсенбінің сәтті күнінде жұлдыздар қандай кеңес айтып сыр шертеді екен, зер салайық. Бүгін 16 қазан, сәрсенбі. Жұлдыздарымызға сенсек, сәрсенбі күні көк немесе ақ түсті киім таңдаңыз. Бұл түстер тыныштық пен кәсібилікті білдіреді. Өз көңіл күйіңізге және іс-шараға қарай таңдауыңызды жасаңыз. Ал сәтті сан ретінде 3, 5 және 7 сандары есептеледі. Оның әрқайсысы өзіне тән энергиямен оң әсер береді деп есептеледі. Бұл сандар сізге сәттілік әкелсін. Тоқты. Тоқтыларға алдағы уақыттарда керемет тосын сыйлар мен көптеген қуанышқа толы жаңалықтар күтіп тұр. Торпақ, жан дүниесі өте таза жандар. Бүгін айналыңызға шуағыңызды шашып, өзіңізге жақын адамдармен жылы кездесулер ұйымдастырыңыз. Егіздер үшін бүгін айы оңынан туған күндеуге болады. Күтпеген келіссөздер жүргізу ықтимал. Шаян, көмек қолын мүлдем аямайтын шаяндардың өзіне бүгін жақындарынан қолдау керек болады. Арыстан, бүгін өзіңізді жаңа қырыңыздан байқап көріңіз. Қолөнер бұйымын жасап, шығармашылығыңызды шыңдап көріңіз. Бекеш, уақытыңызды өзіңізге арнаңыз. Шопинг жасап, біраз бой сергітіп, ой тынықтырғаныңыз дұрыс болады. Таразы, бүгін оңаша болған абзал. Энергияңызды негативті адамдарға кетірмей, бойыңызды жайлық сыйлайтын істермен айналсыңыз.
Саршаян, өнбейтін тірліктен шаршасаңыз да рухани әрі шығармашылық қалауыңызға уақыт табыңыз. Мерген, мейірімді мергендер үшін бүгін қаржы жағынан жол болатын күн. Бұл қаржына жылжымайтын мүлік алуға жинағаныңыз абзал. Тауешкі, тауешкілерде бүгін жылы кездесулер орын алады. Әдемі болып жүруге кеңес береміз. Су құйғыш, миыңызды тынықтырып, жаныңыз қалаған істермен айналысыңыз. Балықтар, сізге апта ортасында демалыс жариялауға кеңес береміз. Мәселен, театрға барып, рухани бай болып келіңіз. Айдың 16-шы күні нағыз тазару күні болып есептеледі. Үйіңізге тазалық жұмыстарын жүргізіп, таза ауада көбірек уақыт өткізгеніңіз дұрыс болады. Бүгінгі жұлдыз жорамал легосымен тәмәм. Күндеріңіз сәтті өтсін. Жалғастырамыз. 12 жылдыз белгісін осындай болжам күтіп тұр екен, бірақ әр таңыңызды, әр күніңізді оян бағдарламасымен бастасаңыз. Күніңіздің сәтті өтетіне еш күмән болмасын, сондықтан теледардың дауысын қаттырақ шығарыңыздар, қолыңызға мынандай жақсы стақаныңызға бір шыны шайыңызды құйып алыңыз да рахаттанып оян бағдарласын көріңіз. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Жалпы бала тәрбиесі жөнінде ұлы Абай адамға үш алуан адаммен мінез жұғат дейді. Ол ата-анадан, ұстаздан және құрбысынан. Әсіресе солардың ішінен жақсы көрсе, сол жақсы көретін адамның мінезі балаға көбірек жұғат деп айтып жатыр. Сол себепті болса керек, сол бір ойларға басты назар салу керек дейді. Иә, бала тәрбиесіне қай кезде болмасын, қай ұлтта болмасын үлкен мән берілген. Өйткені бала біздің және ертеңгі елдің болашағы. Мысалы, жапондар бала тәрбиесіне аса мән беретін ұлттың бірі. Олар балаңды 5 жасқа дейін патшаңдай күт, 15 жасқа дейін құлыңдай жұмса, ал 15-тен кейін досыңдай сырлас деген тәрбие негізін берік ұстанады. Бір қызығы, күншығыс елі бала тәрбиелеуде ол немесе қыз деп бөлмейді екен. Екеуін де қазақтар сияқты еркелетіп өсіреді. Осы ретте сіздердің пікірлеріңізді, орамды ойларыңызды тыңдағымыз келіп отыр. Иә, құрметті көрермен, біз талқыға бір тақырыпты тастағанды жөн көрдік. Сонымен сізге сұрақ, баланы жастан дегенді қалай түсінесіз? Ойыңызбен бөлісем десеңіз, мархабат, бағдарламамыздың тікелей эфир телефон нөміріне хабарласыңыз. Желі ашық 75-77-88, Астана қаласының коды 71-72. Иә, белсенді болыңыздар, хабарласыңыздар, желі ашық. Ал біз жалғастырамыз, енді жүре берсең көре бересің демекші, әлемде талай фестивальдер бар, түрлі іс-шаралар бар, бірақ Нигерияда өтіп жатқан егіздер фестивалі бәрінен де өзгеше деп айтуға болатын шығар. Бұл шара жайдан жай немесе қызық үшін өтіп жатқан жоқ, оның себебі де мақсаты да айқын. Толығырақ әріптесіміз тарқатып береді, бірге көрейік. Қызыққа толы бұл әлем таңғалдыруды қоймайды. Нигерияда ерекше шара басталды. Ол егіздер фестивалі. Әр түрлі жастағы егіздер жиналып, ән айтты, өнер көрсетті. Менің егіздерге деген қызығушылығым бала кезден басталған. Менің анам 5 рет егіз туған. Менің ғана сыңарым жоқ. Енді өзімде егіз қыздардың анасымын. Өмір расымен де қызық. Фестиваль Нигерияның оңтүстік батысында өтті. Ал бұл аймақта 1970 жылдан бері егіздердің дүниеге келуі жиі кездесетін жағдай. Осы өңірде өмір сүретін Йоруба халқының әр әулетінде кем дегенде бір жұп егіз бар. Жергілікті тұрғындардың ойынша бұның басты себебі Бамбия және Амала жапырағы. Йоруба халқының ұлттық тағамдары осы өсімдіктерсіз жасалмайды. Фестиваль 5 күнге созылады. Ұйымдастырушылар соңғы күні жиналған егіздердің санын нақтылап, Гиннес рекордтар кітабына енуді көздейді. Колумбия мен Эквадордың шекарасындағы су көздеріне қауіп төніп тұр. Соған байланысты екі елдің белсенділері бірікті. Олардың мақсаты таудағы сулы батпақты алқаптарды сақтап қалу. Бұл Амазон орманындағы ағаштарды кесудің салдары. Одан бөлек климаттың да өзгеру бар. Сөйтіп енді су көздерінің тапшылығын туғызды. Эко жүйе бұзылды. Біздің аймақта ағаштардың өсуі қиын. Бірақ біз берілмей күресіп келеміз. Белсендер жергілікті өсімдіктерді ағаштарды қалпына келтіріп жатыр. Бүгінде олар 40 мыңға жуық талшыбық отырғызды. Жылдың соңына дейін тағы 100 мыңын егуді жоспарлап отыр. Одан бөлек фермерлерге де дәнді дақылдар өсіруге септігін тигізбек. Кенияда пілдерді көшіру операциясы басталды. МВЕ қорығында олардың саны 156-ға жетіп, қоршаған ортаға қауіп төне бастады. Бұл қорықтың аумағы 42 шаршы шақырым. Басқа жануарларға да тіршілік ететін ортаға жет. Тіпті іргелес елді мекендегі тұрғындарға да қауіп төнуі мүмкін.
Бұл қорықта ерупілден артық ұстауға болмай. Эко жүйеді жануарлардың сан артса, қоршаған орта дағдарысқа шырай. Басқа жануарлардың сан азайып кетеді. Сол себепті ерупілді Абердебе ұлттық паркіне жібереміз. Операцияға 100-ден аста маман жұмылдырылды. Оларға барлық қажетті техника мен тікұшақ берілді. Әзірге ұлттық паркке 44 піл көшірілген. Қымбатты көрермен, оян таңғы хабары жұмысын жалғастырады. Тізгінде мен Бек Садуақас, әріптесім Арай Құсайынова. Енді дастархан басында тәтті тағамнан дәм татып жатқан жандарға астарыңыз дәмді болсын дейміз. Ал асығып жұмысқа шығып бара жатқан жандарға жұмыстарына табыс тілейміз. Біз жалғастырамыз. Біз эфирімізді ана мен бала тақырымында жалғастырамыз. 40 күнді қазақ халқы бекерден бекер ерекшелемейді. Себебі дәл осы аралық сәби үшінде, ана үшінде қауіпті әрі қатерлі кезең. Жас босанған келінді, көрегенді ене 40 күн бойы күткен, әсіресе тұңғыш баласын өмірге әкелген анаға ерекше қамқорлық көрсеткен. Ал сәбидің денінің сау болып өсуі осы жас ананың 40 күн мәпелеп күтуімен тікелей байланысты. Жас келінің күш қайраты қалпына келгенше денсаулығына көп көңіл бөлген. Дәл осы аналар мен бала күтіміне қатысты мамандар не дейді? Сәбиім сау болсын айдарында толығырақ. Диананың сәбиі осыдан 3 ай бұрын дүниеге келген. Нәби есімді батырымыз қазір біраз ширап қалды. Ему және ұйықтау уақыты реттеліп, анасының көңілі де орнына түскен. Дегенмен алғаш рет ана атанғаннан кейін бала қырқынан шыққанша қиналдым дейді кейіпкеріміз. Нәрестеге қарайлаймын деп тамағы уақытында шілмей, күндіз де түнде де ұйқысы қанбайтын болған. Білмеймін баланың несіне қарап, өзім шаршап жүрдім ба, әйтеуір қырқына дейін. Қырқынан шыққан ең балам ұйықтағанай, мен де онымен қосылып ұйықтап аламын. Күндіз ұйықтаса күндіз ұйықтап аламын бос кезімде. Солай реттеліп. Жаңа туған сәбидің өз ерекшелігі бар. Түнде сергек жатып, ал күндіз ұйықтай беруі мүмкін. Сол кезде анасы не істейді? Әрине, үйдің бітпейтін шаруасын аяқтап алғысы келіп тұрады. Бұл дұрыс емес дейді мамандар. Бала ұйықтаған сәтте ана да мызғып алу керек. Ал үй тірліктерін нәрестенің ояу кезінде де жасап тастау әбден мүмкін. Аналар баланы күтуге және баланы емізуге түнде тұрып байланысты, олардың ұйқысы шала болады. Бірақ бұл кісілерге ұйқы өте маңызды. Жаңағы айтылғандардан басқа, ананың сүт бездерінен сүт бөлінуі, ол окситоцин және пролактин деген гормондарға байланысты. Бұл екі гормонда мидың астыңғы жағында тұрған ішкі секреция безді гипофизден бөлінеді. Пролактин сүттің келуін, сүт толуын бақыласа, окситоцин ол сүттің шығып балаға берілуін бақылайды. Осы екі гормон да мидың жанында тұрғандықтан ұйықтамау, шаршау ол бұл гормондарға өте жаман әсер етеді. Әдетте жаңа туған сәби кешке шомылғаннан кейін терең ұйқыға кетеді. Бұл сәтті пайдаланған әйелдер кейде әлеуметтік желілерге сүңгіп, телехикаялар мен фильмдерге отыра қалады. Солай түннің қалай өткенін байқамай, ұйқысы да шала болады. Оның үстіне нәрестенің түнде де еметінін ескерсек, ол демалыс түрі де ұзаққа созылмауы мүмкін. Егер де ана қатты шаршап жүретін болса, сүті азайып, тіпті мүлде жоғалып та кетуі мүмкін. Сонымен қатар, енді ылғи да ұйықтамаған адамның ашуланшақ болуы жиі, жіті респираторлық инфекциямен ауруына да әкеліп соғуы мүмкін. Сондықтан аналар үшін ұйқы өте маңызды. Оны басқа отбасы мүшелері де өте түсіну керек. Сондықтан аналарға, емізетін аналарға түнде бір 6-7 сағат ұйықтаса, күндіз 1-2 сағат ұйықтауға мүмкіндік жасау керек. Сонда ғана ана балаға құнарлы, жақсы сүт беріп, балада жақсы өсудің бұл ең бір негізгі кепілі. Сәби анасымен жатса, екеуінің де ұйқысы жақсы болады деген пікір бар. Бірақ дәрігер бұл оймен келіспейді. Өйткені қатты ұйқының кесірінен түрлі келеңсіз жағдайлар болуы мүмкін. Не де болса, ана саулығы, бала саулығы. Жан-жақтан қолдау көрген әйелдің күші де бітпейді, көңілі де түспейді. Сондықтан жақындарыңыздан көмек сұраудан қысылмаңыздар дейді дәрігер маман.
Ана саулығы, бала саулығы деп әріптесіміз өте жақсы айтып өтті. Аналарымыз аман болсын, балапандарымыздың өмір жасы ұзақ болсын деген тілекпен қадірлі көрермен. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі күн сауалын естеріңізге сала кетейік. Баланы жастан деген пікірге көзқарасыңыз қандай, пікіріңіз қандай, оймен бөлісем десеңіз, мархабат, желі ашық. Редакциямыздың телефоны 75-77-88, Астана қаласының бағыты 71-72. Дәл сіздің пікір қымбатты көрермен, бізге өте маңызды. Я, Бек, дәл қазір сен айтып үлгермедің, мінекей хабарласқан көрермен бар екен. Я, қайырлы таң, я, тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум, айналайын, өрендерім, қалайсыңдар? Рахмет ата, бәрі жақсы. Бұл Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданы Есік қаласы Алтынадам мекенінен Шайхмет Құсайынұлы деген аталарым. Мынау енді баланы жастан, қатынды бастан деп ол қазақ мақалы бар сондай, бұрыннан келе жатқан. Әйелді де жаңадан алған кезде тәрбиелеу керек өзді ыңғайына қарап. Баланы құрсақтан тәрбиелеу деген басталады. Мысалы үшін ішке біткеннен кейін, ішке кәдімгі 7-8 айлықтарында уже баланы сыртынан сипап отырып, ана іштегі баламенен сөйлеседі керек болатын болса, анасы. Ол бала іште жатып ақ сезе бастайды уже. Сол кезден бастап тәрбиеленеді. Сонан кейін дүниеге келгеннен кейін кәдімгі мына талшыбық сияқты солқылдақ болады ол. Былай ішең былай кетеді, оңға ішең оңға кетеді, солға ішең солға кетеді. Ал енді түзу ғып ұстайым десең, түзу ғып ұстап соны солайынан қатыруға болады. Міне сол сияқты баланы жасынан тәрбиелеген дұрыс. Ананың құрсағынан бастап тәрбиелеу керек. Сонан кейін ана бесікке жатқан кезде бесік жырын айтып тәрбиелеу керек. Барлық жақсы қасиеттерді айтып тәрбиелеу керек. Сонан кейін кішкене еңбектей бастаған кезде мынау болады, мынау болмайды, мынаны алуға болады, мынаны алуға болмайды деп, мынаны жеуге болады, мынаны жеуге болмайды деген сияқты. Сондай баланың өзінің мына психологиясына, мінезіне, сана сезіміне кәдімгі қажетті, балаға қажетті дүниелерді сөйтіп айтып отыру керек. Сонда ол бала жақсы тәрбиеленеді деп. Өте орынды дұрыс айттыңыз пікіріңізге. Бізде қосыламыз. Расымен де жас балапандарымызға сол жаңағы жастық кезінен бастап құлағына сондай қазақтың ұлттық әндерін, сәби бесігін, ән жырларын айтып өскен бала меніңше болашағы бір баянды, тіпті нағыз қазақ баласы болып өсетін секілді. Иә, дұрыс айтасың. Енді осы бала тақырыбын жалғастырайық, иә. Буллингтің көкесі балалар арасында елімізде әрбір үшінші бала қатарластарының әлімжеттігіне тап болады екен. Ал сарапшылар мектептегі жалпы буллинг 2018 жылдан бері тұрақты өсіп келе жатқанын анықтаған. Әсіресе цифрлық ортада зорлық-зомбылықтың заманауи түрі кибербуллинг күшейіп келеді екен. Иә, сондай ақ әлеуметтік желінің ықпалы да буллингтің етек жаюына жол ашып тұр. Қазір еліміз бойынша мыңдаған заңгер балалардың құқығын қорғау жолында аянбай еңбек жатыр. Ал балалардың қауіпсіздігін қалай қамтамасыз етеміз деген сауалға өнерпаз ұрпақ балалар қорының қоғамдық қорының төрайымы Зиуар Жұманова ханым арнайы бүгін біздің студиямызға келіп егжей-тегжей айтып береді. Ал ендеше Зиуар ханымды қарсы алайық. Зиуар ханым, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Келдіңіз. Бірден төрге жайғасыңыз. Қош келдіңіз. Ой, үстіңізде киімімізді көріп, бір көзімнің жанары бір қанып қалғандай өте үйлесімді, әдемі. Енді біз өз негізі ұлттық құндылықты насихаттаймыз ғой. Сондықтан біз өзімізден бастамасақ, сырттан келіп, сырттан келіп, біреу бізге үйретіп, не бастау ешкім жасап бермейді. Бізге байланысты барлығы. Біз өзіміз қадам бассақ қана, өзгеріс содан ғана басталады. Керемет. Енді Зиуар ханым жаңа Бек айтып өткенде, шынымен содан бастасақ, баланың құқығын қорғау, қалай қорғаймыз, қалай қамтамасыз етеміз? Енді мына жерде баланың құқығын қорғау негізі біз ата-аналарға да байланысты. Өзім көпбалалы анамын. Бұл өзімнің қоғамдық қорымды алдыңғы жылы аштым, қазір міне бір жылға таяп келе жатыр. Оны ашуымның да себебі өзімнің балаларым. Өзімнің өмірімде енді көбіне жол, светофор, нелердің бәрлігі мен жүгіретімін. Балам жолда кетіп барадыр, ол жерде не жаңағы тротуар, анау-мынау жоқ. Абаттандырылмаған. Тек қана бір жолменен машина жүреді, бір жолменен балалар жүреді. Содан мен баламды жаңа машина соғып кетеді, ол анау саз бүкіл балшықты жатады. Төртінші сыныпта. И содан неге мен бардым директорға.
сол директорға барып, осындай-осындай бүкіл әкімшілікті де шақырыңыз. Аяқ қолы сау ғой дейді. Сау, тәубе, шүкір. Барлығын жиналыс, жиналысқа ұйымдастырдық. Сол жерде бүкіл мәселені қолға алып, Аллаға шүкір. Ол жерде балаларға кәдімгідей тротуар істедік. Мусорный багы да жоқ еді, онда ештеңесі жоқ еді. Ол жерде кезінде әкім болған Мұржақпаев мырза, кәдімгі сол кісі еді. Сол кезінде соны қолға алып, бүкіл жоқ болып кеткен дүниені, пока времени ақша жарайды құймай қойыңыз, списанный тротуарлар бар ғой, сонымен тек қана уақытша істеп қойсаңыздар, балалар дұрыс жолмен жүреді деп, сол жерге кәдімгідей сол тротуарын істеп бергенге тұрғындардың барлығы риза әлге дейін. Потому что жол да салынды, ана жердің барлығы. Германияны айтады ғой, көшелері керемет әдемі деп, тура сондай болып қалды. Енді өмірімде сол балалардың әртүрлі нелері тап болады. Мысалы, балалар бір-біріне суық қарайды сыныпта. Ауылардың бір-біріне суық қарауы, біздер балаларды емін-еркін өз бетімен жіберіп қойдық. Устаз сабақ бергенімен де, ол устаздың уақыты жетпей қалады кейде. Біз ата-аналар ол балаларға бір іс-шаралар ұйымдастыруымыз керек. Біз ата-аналар, мысалы, балалар бір-біріменен жаңадай бір текетірестік болған кезде балалармен сөйлесуіміз керек. Мектепке барып, сол сыныпта, мысалы, бір подделка, не болмаса, мысалы, тамақ пісіру деген сияқты, сондайларды ұйымдастырсақ, балалар бір отбасыдай болады. Мен өз басымнан біраз солай істеп келдім. Қазір Қадыр мырза әлі де ата-аналар да барлығы да өзім ауданда бәрі біледі. Потому что балаларды бір үйдегі балалар сияқты қылып ұйымдастыра білсек, иә. Біреу мысалға несін шұжығын кессе, біреу сырды турайды. И біреу ана қамырын жайса, ұл балалардың өздері қамыр жайды сол кезде. Қандай керемет, ұл балалар кәдімгідей өздері жүгірді. Сонда уже менің бір не дейді жаңағы шешімім, балаларға біздің жылулық керек екен, ананың мейірімі керек екен. Сыртта үйде емес, жаңағы мектепте. Яғни бар жауапкершілікті ұстаздарға асырып қойма, ата-ана да сол жерде белсенді ат салу керек. Белсенді мектепте жүріп, мысалы қандай іс-шаралар болса да соған балаларды талпындыру керек. Әр түрлі іс-шара бар, жарыстар бар. Ата-ана болып сол жарыстарға мысалы балаларды жетелек десек, сонда ғана балалар алдыға қарай талпынады. Олардың білімі де біздерге байланысты. Білімі көтерілу үшін біз балам қатысасың ба, қатыспайсың ба, жүр, былай істейік, былай істейік деп, мынау сұлнамаса, мынаған нету керек. Мысалы, адамның әртүрлі өзінің дарыны бар ғой, Алланың берген. Сол дарынына қарай икемін іздеу керек ата-аналар. Соған қарай тарту керек баланы. Түсінікті, қош енді жаңа сөз барысында айтып қалдық қой, жаңа термин шықты, буллинг деген. Жалпы буллингке түскен баланы ата-анасы қалай біледі, қалай ажыратуға болады? Менің балам буллингке түсіп жатыр. Қалай оған көмектесеміз? Буллингтен қалай оны шығарамыз? Бала тұйық болып қалады. Содан бір агрессия сондай көрсете бастайды отбасына. Үй жағдайында? Иә. Өзінің үй жағдайында отбасыға бір агрессия көрсетеді. Бір тұйық болады. Ол өзінің ішкі дүниесін айта алмайды. Сосын ол жылап жіберуі де мүмкін. Потому что ол жаны жақты. Ұсақ тұйық нәрсеге болады, жылап жіберіп, мінез көрсетеді. Ол бірақ ішіндегісін айта алмайды. Кейде бар, кейбір балдар мысалға ішіндегісін айтпай, жаңағыдай просто қатты ұстап, ол мен ер азаматпын ғой деп, шыдап жүреді да, бірақ та сыртқа қарай өзінен кішілерге көрсетеді оны. Ондай да бар. Енді сондай кезде ата-ана не істеу керек? Қалай білу керек? Қалай сұраймыз оны жапалатын? Әлде ұялы телефонын алып, түнгі уақытта көрсетпей үшін қарау керек пе? Енді мен өзім осы уақытқа дейін телефонын да бақылап отыру керек. Телефонды бақыламасақ, біз бала басқа мынау телеграмда мысалға курьерлық нелер болады. Неше түрлі. Сондықтан ол телеграмды мүлдем қолданбауына ұсыныс айтамын, потому что телеграм балаларға керек емес қазіргі таңда. Ол жерде неше түрлі сырттың адамдары өте көп. Өзі мынау WhatsApp-тың өзінде де қазір қосылып жатыр. Телеграмына сырттан келіп неше түрлі номерлар. Сондықтан бұл жерде тек қана ата-аналар өздері белсенді атсалу керек. Есе өзінің қолы тимей жатса, мысалға ата-аналар комитеті бар. Ата-аналар комитетіне ұсыныс айту керек. Ата-аналар комитеті, менің балам осындай, давайте балаларды осылай ұйымдастырайық, былай істейік, может бір өзгерістерді көрерміз деген сияқты ұсыныс айту керек. И бақылауды тапсыру керек ата-аналар комитетіне. Әрбір сыныпта үш ата-ана комитет бар. Мысалы, құр ақша жинамай,
хотя бы соның біреуі балаларды бақласа деймін. Мен өзімнің жеке ұсынысым, себебі өзім ата-аналық комитет болдым. Қазір екі ата-анамыз, мысалы, енді қаржы керек, ол қаржы жинау керек. Потому что кейбір ұсақ түйек бар, ол да жауапкершілік. Ал біреуі сол балалардың, мысалы, үйірмеге барады ма, бала қайда барады деген сияқты, кішкене сол жақтарын бақласа деймін. Ата-ана өзара міндеттерді бөліп алу керек, бірі жаңағы бұзушылыққа жауап берсе, екіншісі ұйымдастық жұмысқа, үшіншісі жаңағыдай сіз айтқандай басқа да өзекті мәселелерге. Балалардың өміріне кішкене мән берсек, балалар қайда бара жатыр, қандай үйірмеге қатысады деген сияқты, бір алдағы қарай талпынысы бар ма деген сияқты, или болмаса соны ұйымдастыра білсе деген сияқты. Енді сіз жаңа айттыңыз ғой, телефонда бақылау керек телефон баланың деп. Енді қазір психологияда жеке шегара деген бір пайда болды ғой. Сол баланың керісінше, мысалы, ашуына тимей, иә, жаңа жеке шегарасын бұзбай қалай білуге болады екен буллингқа ұшыраған? Баламенен сөйлесу керек. Тек сөйле, диалог арқылы дейсіз ғой, иә? Мысалға, баланың үйіндегі шаруаның өзі, мысалға, балам мынаны көмектесіп жіберші дегеннің өзі, мынаны турап жіберші десең, соның өзінде уже ақырын сұхбат кетеді. Әңгіме арасында, әңгіме арасында сол кезде уже білінеді. Баланы тарта білу керек. Мысалға, өзінің шекарасы деп, былай арасын суытпау керек. Бұл отбасы, отбасы болғаннан кейін біз мықты болуымыз керек. Ол жерде уже бала мен ананың тығыз байланысы болу керек. Енді ер азаматымыз бізде түзде, азаннан кешке дейін жұмыста. Ер азамат үйтпеді, бүйтпеді деудің қажеті жоқ. Бұл ер азамат азаннан кешке дейін бала шағасын бағады. Біз әйел адам, аналар баланы кішкене тартуымыз керек. Баланы сол үйдің шаруасының өзі, уже бала өзін айтып береді, ашады өзін. Тек қана біз телефонға или мысалы өзінің бөлмесіне жіберіп қоямыз ғой. Үйдің шаруасымен бала ашылады. Үйдің шаруасымен. Немесе сіз жаңа айтқандай түрлі үйірмелерге, яғни баланың қолы бос болмау керек дейсіз ғой, иә? Қолы бос болмау керек. Зивар ханым, қош, енді түсінікті. Бала буллингке ұшырады. Білдік, тексердік, енді қытығына тимей, қандай іс-әрекеттерді жасаймыз? Ол жерде бір жағынан бірақ та балаларға бас салып, мысалы, бірден сен буллингке ұшырадың деп алмаймыз ғой. Ондай қылып нетпейміз. Балаларды, иә, өзінің қадамы бар, жай-жай ақырын айту керек. Мысалға, мен сізге үлкен адамның өзі, мысалы, сізге суық көзқараста болсам, сіз маған теріс қарап кетесіз. Бала да сондай, баланың жаны таза, кіршіксіз. Оған жылы сөйлесең, ол ішіндегісінің барлығын ашады. Ол барлығын ашып береді. Ең таза жан бала. Бала да сыр жатпайды деп айтып жүр ғой. Бала таза жан. Үлкендерге қарағанда баланың әрбір іс-шараға, әрбір сұхбатқа, әрбір неге тартуға болады. Ол өзі ақ айтып береді. Тек қана жылы махаббатын беру керек ана. Ана жылы махаббатын берсе ғана бала сенімен ашылып жұмыс істейді. Қазір мысалы біздің орталығымызда балалар келеді ғой. Өздері мысалға сурет саламыз. Арт-терапия бар бізде. Сол арт-терапияда сурет салу болмаса, мысалы клемче жасаймыз қағаздардан. Сонда сол қағаздардан клемче жасағанда уже сұхбат кетеді. Менің отбасым осындай, менің отбасымда былай істейміз, былай істейміз. Даже өзінің анасы мен әкесін кәдімгідей айтып беріп. Ішіндегісін айтып тарқатады дейсіз. Тарқатады кәдімгідей. Жақсы, енді кейбір ата-аналар, әсіресе мен әлеуметтік желіден осы күні кеше мен оқып қалып едім. Мен ата-анама осындай бір болған жағдайларды айтуға қорқамын, сенбеймін, өйткені әкем айтып қояды деп жатады, атам айтып қояды тағысын тағы. Енді осы орайда ата-анаға деген баланың сенімділігін қалай шыңдаймыз, қалай күшейтеміз? Айта тұрмын, ананың мейірімі жұмсақ болу керек. Қаншалықты біз ана кейде қатаң боламыз, кейде мысалы неге былай істемедің, неге былай істедің деген сияқты қатаң болғанымен ол баланың, значит, анасы кішкене қатты. Сол баланың анасы қатал болғаннан кейін ол бала ішіндегісін айта алмай отыр. Ол бала ішіндегісін айту үшін тарту керек анасы. Анасы енді жай ғана тарту, әңгімелесу аз болатын шығар, бәлкім баламен бірге бір демалысты бірге өткізу керек. Одан кейін арада бір сыр болса, үшінші тұлға, яғни әкесіне болмаса, ата әжесіне айтпай, бір ортада бір шағын сондай сырларды сақтап қалу керек шығар. Балам көрдің бе, мені маған сенуге болады деген бір әңгіме дүкен жүргізу керек шығар. Енді сол әңгіме дүкеннің барлығы сол, мысалы, қандай жаңағы сыртқа барып демал, или үйдің шаруасын өзі ашылады деп отырмын ғой. Сол өзі баланы ашу үшін бізге байланысты, біз анаға байланысты.
Тағы да бізде бірнеше сұрағымыз бар. Мынау сұраққа әзірлеген кезде мынау Еуропаның шетелдің тәжірибесін оқып көріп едім. Сонда көптеген Еуропа мемлекеттерінде, оның ішінде ақшы бар, Канадасы бар, тағысын тағы арнаулы қызметтер бар. Яғни заң саласының өкілдері, полиция десек те болады. Балалар соларға телефон соғып, ата-аналарының дөрекі қылықтарына, я болмаса күш қолданып, жәбір көрсетуіне хабарласуға болады. Және ол жерде сол арнайы құзырлы органдар қасқағым сәтте бірден жетіп келеді. Енді қазір бұл сөзді ұят жоқ, өз баласына қиянаттап жасап жүрген аналарымыз бар ғой. Осы бізді көріп отырған балаларымыз да бар. Сол балаларға енді біздің елімізде осындай бір арнайы жедел органдар бар ма? Қайда телефон соғуға болады? Бізде бар, 111 деген телефон номері бар. Иә, сол жерге мысалға даже әрбір мектепте қазіргі таңда QR-кодты қойып қойыпты. Сол QR-кодпен балаларға соған шығып өзінің мәселесін айтуға болады. Иә, бес саусақ бірдей емес, біздер үлкендер кейде жауыз болып кетеміз. Қатты кетіп қалады. Қатты кетіп қалады. Олар да кезінде сол ата-аналарынан сондай қысым көрген болу керек. Себебі барлығы тәрбиеден басталады ғой, біздің отбасымыздан басталады. Отбасыда бала не көрсе, соны сыртқа істейді. Бір фактты айтайын сіздерге, сондай зорлық-зомбылық. Мысалы, отбасында әкесі мен анасы ажырасып кеткен. Анасы кішкене ішкілікке салынған, бірақ әжесі қарайды үш балаға. Әкесі сыртта. Сонда ана баланың өмірі, не десем болады енді, 6-шы кластың баласы студенттермен өтеді. Үлкен, үлкен балалармен сыртта. Бала сыртқа кетеді, анасы арақ ішкен көргісі келмейді ғой. Содан сол сырттың өмірімен жасайды да, бір күні мектептегі 5-4 класқа буллинг жасайды. Сол буллинг жасап жүріп, бір балаға енді білесіз ғой, мектепте бір атаманның айналасында 10 бала жүреді. Сол 10 бала оны қолдап жүреді. Сосын қолдағаннан кейін олар сонымен 10 бала болып, жаңа бір баланы ұрады, ол бала больницаға түседі. Ена балаға жаңадай, сен маған электронный сигареттен не алып келіп отырасың, және ақша 1000 теңгеден күніге деп. Е. Соның өзі бала соны сырттан көрген. Ана үлкен балалардан. Сол үлкен балалардан көргеннен кейін ол мына жақтағы өзінің кішіге көрсетіп отыр. Как цепочка дейді ғой. Солай кетіп тұр да, көрдіңіз бе? А оны тоқтату үшін біздің отбасымыз дұрыс болу керек. Отбасы толық болса, отбасыда әрбір мысалға мәселені отбасыда шешсе, сонда осындай мәселе болмайды. Бұрын қазақта қандай еді, қандай керемет еді. Барлығы отбасыда дұрыс шешілетін. Даже балаларымыздың өзі ауладағы мәселелерді реттеп келетін. А қазір уже енді кішкене сыртқа еліктейміз деп өзгеріс болып кетті біздің қазіргі заманда. Сондықтан енді балалар өзін құқын қорғау үшін сол жаңағы QR-кодқа шықсын, 111-ге шықсын. Или болмаса біздің орталыққа келсе де болады, өнерпаз ұрпақ орталығына. Біз олармен де жұмыс істейміз, қолөнер жұмыс істеткіземіз. Потому что қолөнер ол адамды тыныштандырады. Сондықтан біздің орталықта баламен жаңдай арт терапиясымен жұмыс істейміз. Керемет, Зивар ханым, уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге көп рахмет. Осы қысқа ғана уақытта ата-аналарға оны жақсы ақпарат айтылды. Бүгінгі жастар ертеңіміздің болашағы демекші. Жастарымызды аялайық, дұрыс жолға салайық. Ең бастысы баламызбен сөйлесу керек. Дұрыс. Қорытындымыз осы болып тұр. Иә, осы. Баламенен біз жылы өзіміздің махаббатымызды төксек, ол да сізге ашыла түседі. Ашылады. Ол сізге және дос, ол сізге әке, ана, кәдімгідей өзіңнің жанында жүрген тіреу ол. Барлығын айтып, енді көбіне ата-аналар жаңағы ойбай балам ананы істемесін, мынаны істемесін. Үйдегі шаруаның өзі баланы өзгертеді тек қана. Оларға қатты жаңағыдай тапсырмаңыз. Жай айтсаңыз бала істейді. Мынаны тапсырыңыз, мынаны істеңіз деп соның барлығын етеді. Мына біздің болашақ ұрпақ, біздің аманатымыз. Біз сол аманатты қоғам болып бірге соны қарап қадағалауымыз керек. Айтып отырмын, ата-анасы қадағаламаса, ата-аналар комитеті бар. Сол ата-аналар комитеті кішкене бақылауға алса, кішкене болса да біз білеміз қазіргі қоғамдағы балалар қандай өзгерісте жүр екен деген. Түсінікті. Зивар ханым, енді көп рахмет келгеніңізге, сұхбатыңызға. Пайдалы ақпарат, лайфхактарыңызбен бөлістіңіз. Көп рахмет, күніңіз сәтті өтсін дейміз. Рахмет сіздерге де. Қымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Дәл қазір жақсы бір бейнеклипті ұсынамыз. Ән тыңдап алайық, содан кейін хабарымыз жалғасын табады. Арнадан алыстамаңыз.
Эфирімізге жаңадан қосылған көрермен, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Бүгінгі күндеріңіз сәттілікке, жақсылыққа, жақсы жаңалықтарға толы болсын дейміз. Ара, енді біз эфирде айтудан жалықпаймыз, шаршамаймыз. Дұрыс тамақтанған адамның өмірі ұзақ болады, дені сау болады деп айтар жатамыз. Ас адамның арқауы демекші, қадірлі көрермен, дәл қазір кезекті жақсы Айдарға ұсынғымыз келіп отыр. Адал ас Айдарында құнарлы ағылшын тағамы жайында сөз қозғаймыз, сюжетті көріп алайық. Бізбен бірге оянған барша көрерменге қайырлы таң. Бұл Адал ас Айдары. Біз бүгін Азиз мырзаға қонаққа келдік. Бүгін көрерменге қандай тағам ұсынамыз? Бүгіндікке бізге ағылшын тамағы. Ағылшын таңғасы, иә? Ағылшын таңғасы, иә. Бұл жерде бізде жұмыртқа, карбонара, шұжық, кукуруза, қызыл фасоль, сырный соус, кетчуп, саңырауқұлақ, картофель фри. Және тостерный нан. Тостерный нан. Ең біріншіден жұмыртқаны арнайы қалыпқа, формочка алып, май қойып, қуырып аламыз. Майды осы қалыптардың ішіне құямыз. Иә. Ал бірақ үйде қарапайым табаға құрсақ болады. Ағылшын таңғасын қалай дұрыс дайындау керек? Бір арнайы ережесі бар ма? Арнайы ережесі жоқ. Негізі бұл ағылшын тамағы негізі 13, 14, 15 ғасырлығын келатқан тамақ. Негізі ең қарапайым тамақ, сол үшін адамдарға ұнайды. Ең қарапайым ингредиенттер. Негізі үйде не қалағыңыз кесе, не зат салғыңыз кесе, соны салсаңыз болады негізі. Ағылшын таңғасында әртүрлі үйлесімдік өлігі аз ингредиенттер болғанмен калорияға өте бай, иә? Иә. Британиялық шаруа отбасылардың қарапайым адамдардың уақыттары болмаған екен, осылай қарапайым ингредиенттерден тамақ істеп, осылай ағылшын завтық тамағы дайын болған. Пайда болған, иә. Ендіше сіз маған көмектесіңіз. Біз шұжықты алып, мұны өзім арнайы кесіп, формочка істеп. Өзінің кесу әдісі бар, иә? Иә, иә, иә. Былай алып, былай кесесіз. Толығымен кеспейміз, иә? Жоқ, жоқ, жоқ. Осылай кішкене. Кішкене ғана кесіп шығамыз. Бізде жұмыртқамыз дайын. Енді біз шұжықты саңырауқұлақпен қуырып аламыз. Сіз маған көмектесіңіз, наны сіз аударып тұрсаңыз болады. Әрғайсын, иә? Әрғайсын, былай аударып тұру керек. Таңғасқа негізі өзім қарапайым жұмыртқа алып, жұмыртқаны шұжықпен қуырып сол. Ең қарапайым түрі, иә? Иә, өзіме қарапайым тамақтар өзіме ұнайды. Бізде дайын. Өзімізді табаққа салып аламыз. Негізі шұжықты кесетін тәсілдері көп, ең қарапайым түрін кесіп қоя салдық. Бұл таңғы ағылшын таңғасы негізі әр бөлек-бөлек ыдысқа салып беруге болады. Негізі бірақ бұл өзінің ағылшын таңғасының ережесі. Бәрін бөлек-бөлек қып салып беріледі. Қуыратын заттарды қуырып алдық, енді әсімдеуге өзінің заттарын салып береміз. Негізі тамақты ерекше ұсына білуде өнер, иә? Иә. Ерекше. Ол адамға кәдімгідей көңіл күй сыйлайды, табиет ашады, көрінісінің өзі үлкен рөл ойнайды. Әрине, ол бірінші кезекте адамның көзіне негізі әдемілік түседі. Біз бәрі қоспамызды салдық, енді бұл тамақ негізі тостермен беріледі. Тостеріміз дайын болды. Бұны алып, үш бұрышағынан кесіп. Біздің ағылшын тамағымыз дайын, енді дәмін көрсеңіз болады. Өте дәмді. Азиз мырза, бізге жеңіл әрі пайдалы тағам түрін ұсынғаныңызға алғыс айтамыз. Құмбатты көрермен, сізде үйде әзірлеп, жақындарыңызды қуантсаңыздар болады. Ендеше күндеріңіз сәтті өтсін. Ас болсын! Сама қой салмам. Солай ғой? Біз қойдық ғой? Мынау, түсірмені ма не?
болды. Нормально. Вот солай тығып ала беріңіз. Сейчас типа монтажда өз дайын болады. Yeah. Мына жақтан алып саламыз. Иә. Yeah. Типа монтаждан дегенде қатысып аламыз оны. Ага. Араластырмаймыз, ә? Сала беріңіз. Мен оны айтып отқан жоқпын, мен өзім сұрақ қойып отырмын. Жасап алдық. Енді оны не істейміз? Жейміз. Я мінекей адал асайдары. Бүгін ағылшын тағамын дайындадық. Егер пайдалы болса, өздеріңізге ингредиенттерін жазып түртіп қойыңыздар. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Жалпы естімеген елде көп, бағдарламамызды жаға ұстатарлық дерекпен жалғастырғамыз. Әлемде 1 миллиардқа жуық адам аллергиядан зардап шегеді екен. Ал соңғы 10 жылда қит етсе түшкіріп пысқыратындардың саны 20%-ден артқан. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше, бұл көрсеткіш жыл өткен сайын көбеймесе азаятын түрі жоқ. Мәселен, мамандардың есебінше 2030 жылға қарай әлем халқының жартысында аллергия пайда болатын көрінеді. Ғалымдардың зерттеуінше әлемде аллергияны қоздыратын 160 түрі зат бар. Ал бұл тізімге жеміс, жидек, шаң, тозаң және көптеген микробтар кіреді екен. Иә, бір қызығы аллергиктердің көбейіп кетуі ол шектен тыс тазалыққа көңіл бөліп кетуімізде екен. Мәселен, дамыған елдерде балалар бактерияларды жұқпалы аурулармен сирек ауыратындықтан олардың иммунитеті қауіпті және пайдалы бактерияларды ажырату қасиетінен айырылады екен. Ендеше аллергия тақырыбында өзінің пайдалы кеңестерімен бөлісу үшін студиямызда Әсем Қинаятованы шақырдық. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай, Әсем ханым? Жақсы, өздеріңіз. Бәрі жақсы, рахмет. Енді жаңа тілге тиек етіп айтып отырсыз, аллергия деп жаңа арай сөз барысында ақпарат жақсы берді. Әлемнің жартысы осы аллергияға шалдығу мүмкін дейді. Жалпы аллергия дегеніміз не? Ол қайдан пайда болады? Негізі аллергия деген ол иммундық ауру. Біздің иммунитетіміз төмендеген сайын аллергия күшейе береді. Мысалы, сіз айттыңыз ғой, чисто плотный сондай адамдарда болады. Ол анау бактерия, инфекция мен содан қорғанып жүреді, көп мамалар қорғанып жүреді, сосын контакт болмағаннан кейін тоже иммунитетті өзі даму керек қой, қаншалықты контакт болғаннан кейін. Сосын күзгі негізі аллергия бізде көп науқастар қуанып жатады, осы күз басталды, аллергиямыз бітті деп. Ол жусан, лебедан, брози деген шөптер бізде август айында гүлдейді, солар арқарай гүлдей береді. Күн жылы болса, пока қар жаумағанша сол мазалай береді. Полиноз дейміз ғой, жусанға аллергия ұстап жатады, сосын амброзия, лебеда, сол қыркүйек, қазан айға дейін болады. Егер де қар жауған кезде ол басылады негізі. Сосын екіншіден аллергия на плесень деп айтамыз, ол көгерушілер. Мынау жапырақтар түседі ғой, сосын ол көгере бастайды, содан да аллергия ұстайды. Сосын көп үйлерде мынау жаңбыр жауғаннан кейін нелер көгерушілер болады үйде, содан да аллергия ұстайды. Сосын тағы қандай аллергия? Шаңға аллергия болады үйде. Үйде мысық болса, мысық аллергия болады. Ұстайды ғой үйде, мысық ұстайды, ит ұстайды. Домашний питомцы. Сосын аллергия шаннан болады, сосын клещей домашней пыли дейді. Ол клещей домашней пыли үйде болады, ол микроскоптан көрінеді, кішкене, мындай жәндіктер. Сол аллергия беріп жатады. Сосын аллергия күзде бөрпе көп болады, бөрпе тұрып, крапивница, атопический дерматит, басқа да дерматит, псориаз дегендер, олар көбінесе біздің анау күз кезінде аз қорыту, гастрит бар ма, солар обострение болады да, сосын оларды әсер етеді. Сосын күн салқын болады, и үйде отопление қосады, сол кезде құрғақ болады да біздің теріміз. Сондықтан атопический дерматит, сол обострение болады, сол кезде басталады. Түсінікті. Әсем ханым, бізге дәл қазір тікелей эфирге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа шықсақ, қайырлы таң, тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң, саламатсыздар ма? Осы дәрігер ханымға сұрағым бар еді, аллергияға қатысты. Негізі аллергия деген осы туа біткен бола ма? Мысалға туылған кезде пайда болатын нәрсе ма? Ол генідан болады, ата анадан келетін көп нәрсе. Солай пайда бола ма? Әлде ол жүре бітіп, осылай жүрген кезде асықпай өзімен өзі, мысалға шаңнан, басқадан өзі келер ма? Негізі аллергия деген. Соны білейін дедім, өйткені мысалы мен көп
сестрам, там, агаларам бар, да, улар бурнан, кішкентай кезінен бір аллергиялары бар. Біреулерді, мне кажется, тоже бүйтіп өзі через некоторое время шығатын сияқты. Сол сұрайын дедім, негізі, қалай ол? Иә, негізі аллергия тұқым қуалайды. Егер де мамасында, папасында аллергия болса, балаға көп, ну, процент высокий болады. Бұл, ну, аллергия болады. А аллергия еще ана көп жүктілік кезінде зияны тамақтар жейді ғой. Кока-кола ішеді, фастфуд жейді, цитрус көп мөлшерде жейді. Кейін аллергик бала туылады. И емізген кезде тоже диета сақтаңыздар деп біз айтамыз ғой. Оны сақтамайды, мынадай зиянды тағамдар жейді, бал жейді, сосын цитрустар, жаңғақтар, сүт, соның бәрі аллергия беріп жатады кейін. Сол үшін жүктілік кезінде, емізу кезінде диета сақтау керек. Сосын тағы неден болады аллергия? Аллергия негізі тұқым қуалайды и былай да аллергия шыға береді. И тұқымда аллергия жоқ. Ну, аллергия болып жатыр. Ондай случайлар өте көп болып жатыр. Қазір бізде экология жаман, тағамдардың нелері, добавкалары көп, химиялық заттары көп болады. Красители, консерванты, эмульгаторы. Сүттің өзі жарты жыл сақталады, мысалы, алғанда. Сондай өнімдерді ішеміз. Сосын ондай аппараттар тұрады, кофе ішеміз, қазір мода ғой. Сол айтады ғой, ішінде жуылмайды, қандай су бар екенін біз білмейміз, қандай өнім бар екенін ішінде білмейміз. Сол ішінде ана плесень көгеріп тұрады, сол соны біз неғыламыз. Сосын кафеге барып жейміз, сол зиянды тамақтарды жегеннен кейін үйде жемейміз ғой. Қазір біздің уақытымыз жоқ, жүгіріп на ходу жейміз, сол вредный тағамнан сол аллергия болып жатады. Көп мынандай газировка ішкеннен, сосын көп ауырған балаларда, мысалы, гриппен ауырады, тұмаумен. Грипп тұмаумен ауырады, бронхитпен ауырады, пневмониямен. Сосын астмаға тез келтіреді. Иммунитет түскеннен кейін тез осындай аллергия астым кетеді. Сосын мынандай кішкентай балада егер аллергиясы болып жатса, диатез, атопический дерматит, ол уже аллергик бала деген сөз. Сол үшін ол балаға көңіл бөлу керек, дұрыстап қарау керек, аллерголог маманына барып кеңес алу керек, иә? Кеңес алып, соны қадағалау керек та, и препараттарды вовремя ішіп, бәрін обострениені снимать ету керек. Ол аллергия просто асқынады, басқа түріне тез өтеді, и бронхиалдық астма демікпеге өтіп кетуі мүмкін. Ең жаманы аллергия асқынса, бронхиалдық демікпеге өтсе, сол ең жаман. Түсінікті. Енді біз жаңағы аллергияның түр-түрін білдік, жүре пайда болатын аллергия болады, жаңағы туа біткен аллергиялар болады. Ал енді мысалы кейбіреулер жаңағы оңтүстіктен, мен мысалы бір танысым жаңағы Алматыдан аллергиясын жаңағы жою үшін Астанаға, солтүстік жаққа көшіп кетті де, суық жақта аллергия жоқ деді. Аллергиясын Алматыда тастап кеттейсің ғой. Чемоданмен қалдырып өзі аллергиясы Астанаға көшіп келді. Сондай шынымен, иә. Көп соситет, не, полиноз особенно аллергия жусанға болса, бізде анау Астана қаласында более чисто ғой, мынандай үлкен высотный үйлер бар, сосын анау жел бар дейді. Шөптерді алып тастайды. Алматыда проветриваемость жоқ қой тоже. Ол жақта аллергиктер көп. Мен Алматыда оқып жүрген кезде 1-2-3 аллергик, 1-2-3 мұны қып-қызыл, безі қып-қызыл сондай болады. Мен каждый третий, да, мен не автобусқа отырсам, көшеде жүрсем, солай байқайтын. И аллергиясын сол сол басқа қалаларда көбірек болады. Мына жақта бізде ылғалы полгода болғаннан кейін сосын все равно меніңше мына шаңға аллергия болмайды бұл жерде. Шаң аз біздің қалада, Астанада. И сондықтан көбісі көшіп кетті осында. Әсем ханым, енді жақсы сұрақтарға жауап алып жатырмыз деп ойлаймын. Рет-ретімен келе жатырмыз ғой. Неден басталды, қандай факторлар бар, қандай тағамдар аллергия туғызуы мүмкін, аймақтар деген секілді. Енді келесі сауалымыз рет-ретімен келіп тұр. Аллергияға шалдықтық делік, аллергия бар делік, енді бұл аллергиядан 100% толыққанды айығып кетуге бола ма, жалпы құтылуға бұдан? Көбісі ойлайды, аллергия емделмейді деп, сосын бармайды маманға, жүре береді, түшкіріп, солай сосын аллергия астмаға айналып кетуі мүмкін да, осы бронхиалдық демікпеге. Сол уже асқынғаннан кейін басқа аллергендер қосылған кейін, ол бір аллерген қосылған кейін екіншісі, үшіншісі шаңға болады, сосын круглогодично деп айтамыз ғой, жыл мезгіліне қарамай аллергия ұстай береді сол науқастарда. И ол асқындырып алғаннан кейін уже емдеу қиындау болады. Егер аллергия басталып жатса, тезірек бару керек, именно аллергоцентр, аллерго
гинеколог маманына, сосын проба жасайды, кожный проба, неден кейін анықтайды, қаннан тапсырса болады. Сол неден кейін анықтаған кейін асид терапия болады, аллергическая специфическая иммунотерапия. То есть сол ұстайтын аллерген, соны біз енгіземіз ағзаға, үйретеміз организмді сол аллергенге. Оны 3 жылдан 5 жылға дейін өтуге болады. Бір аллергендерді мен қыс уақытында емделеді, қазір уже германский препарат бар, ол жыл жазады емдеуге болады. Мезгіл таңдамайды. Мезгіл таңдамайды, 3 жыл көлемде өтсе, даже аллергия на кошку, мысыққа аллергия болады. Мен мысықты тастамайын, мен мысықпен, мен как семья деп, бірелер вообще жақсы көреді мысықтарды. Оларды емделсе болады сондай. Ол жасалады тоже, ол емде бар. Ал енді қараңызшы, жаңағы аллергия деп жатырмыз ғой. Мысалы, қандай себептер бар? Түшкіруден басқа, мен мысалы биыл негізі аллергиям жоқ еді. Биыл осы күзде, жаңағы тамыз айында көзім қатты қызарып, қатты қышитын, сол ол да бір аллергияның жаңағы себебі, иә? Мәссаған, арай, ондай бар екен, ертерек айтпайсың ба, мен ауыз отыратын едім ғой. Аллергия жықпайды. Жазылдым мен. Сол ғой сұрағым енді. Аллергия негізі жықпайды. Ана көбісі айтады, сен түшкірмасын, арбатыр кет арды. Или сен асман маған жұғады, асман. Біліп алғанда, абзал, аллергия жықпайды. Аллергия жықпайды. Сосын екіншіден аллергия, сіз қалайтыңыз? А, сізде пайда болды. Негізі анау организм зашлакованность деп айтамыз ғой. Анау печень, біздің бауыр, сосын желчный пузырь, сосын застой желчи, ас қорыту дұрыс болмайды, паразитоз, соның бәрін емдеу керек. Егер де мынандай непонятный аллергия болады ғой, анаған да болады, мынаған да болады, бөртпе болады, дене қышып кетеді. Сосын полиноз то болады, то болмайды, непонятно болған кезде сондай очищение өту керек. Но очищениені былай бара салып любой клиникада өткен дұрыс емес. Мамандар болады специально, и специально схемалар болады. Сол емді қазір мен мысалы айтсам, бүкіл бар аптекадандар сатылады, препараттар қабылдайды. А ол дұрыс емдемейді, анализ тапсырып, анықтау керек қандай түрі. Сосын соған қарсы препараттар алу керек. А олар ол әрбір бар ғой деп бүкіл препараттарды ішіп алатын пациенттер болады тоже науқастар. Бұл емді бір дәріден ғана. Иә, ол препараттардың түрлері көп. Көбісі көмектеспейді. Біреуі жалпы мүмкін, біреуі жақпауы мүмкін ғой. Жақсы схемасы болады. Сол схеманы өткеннен кейін, егер де там асқынып тұрса, сондай тяжелый случай болса, мен айтамын, келесі жыл қайталау керек. Айтады ғой специалистер, мамандар айтады. Енді айтып жатамыз ғой, жаңа аллергия андан болады, мынадан болады, біреуде шоколадтан денесі бөртіп кетеді, біреуде жаңа басқа цитрустық өнімдерден. Енді кей жағдайларда байқап жатамыз, дәрі дәрмектен аллергиялық реакция беретін адамдар да бар. Егер де дәріге аллергия болса, ол емделмейді. Оны нужно запомнить, сол препараттың қандай дәріге аллергия бар екен, соны жазып қою керек, прям кейінірек оны салмау керек. Мысалы, бір рет реакция болса, кейінірек одан да қатты реакция болады. Асқынып кетеді ғой, демек. Асқына береді ол. Сосын сол препаратты запомнить надо, ол не лечится, ол емделмейді мүлдем. Соны только содан алыс жүру керек дейсіз ғой, иә? Да, бір жерден естідім мынандай. Сенде қандай дәріге аллергия бар екенін білмесең, я болмаса ол дәрі саған жаңадан егіліп жатқан болса, терінің астына бір салып көр, иә? Қызарып кетсе аллергия бар, қызармаса, яғни екпе алуға болады. Енді ол өздері өзгеше істемеу керек, барып медицинский центрге барып жасату керек. Оның өзінің несі болады, тәсілі болады, қалай жасайтын. А былай үйде жасаған тоже болмайды. Вдруг ол білмей қалады аллергиясы. Түсінікті, Әсем ханым, енді соңғы сұрақ болсын. Аллергиямыз бар екен білеміз, біле тұра, мысалы жаңа жалбыз деп жеп жатамыз, оған менде аллергия бар, бірақ оған мен пысқырғаным бар, мен жей беремін деген секілді ғой. Оның аяғы неге алып келеді? Егер де сізде айтып отырсыз ғой, жалбызға аллергия, оны сіз исключительно, да, обязательно. Потому что ол контакт болған сайын күшейе береді, күшейе береді, кейін басқа бір реакция беруі мүмкін. Сосын шөп дәрі болмайды сізге. Құрам қарайсыз, мысалы бір шөпке аллергия болса, құрам қарау керек. Аллергиктерге негізі шөп дәрі ішуге болмайды. Анау жусанға аллергия болады, неге аллергия, сосын реакция береді. Менде бір случай болған, анау бұрын бітеліп түшкіріп жүрген гайморит деп ойлаған, интернеттен оқыды да, сосын ана вербілі уже колючка деген шөп болады, соны майдалатқанда мұрны бүйтіп. Сосын ода реакция болды, скорый шақырты. Мен как раз неде приемныйда болдым, жұмыс істейтін.
ол кезде жас кезінде сол. Қазір де жас кезінде ол бір 12 жыл бұрын ғой. Сосын мен не қабылдаған кезде мұрны прям су ағып жатыр. Ол мен айтам, сізде аллергия бар, полиноз бар, мынау жусанға аллергия бар. Ол структурасын ұқсайды, сіз соны хуже сделали. Ол жылап, мынау көмектеспейді ғой, мынау мұрын ішінде тұр. Отек мұрын не жуылмайды, не дәрі көмектеспейді, потому что мынау мұрын ішінде тұр да ол ше. И кетті. Кейін ол уже жатып полицияда, сосын біраз уақыттан кейін кетті, басылды. Ну хорошо, дыхательный путь мынау жеткен жоқ. Иә, жеткен жоқ. Потому что ол уже жабылып қалса уже удушье болады да, дейін жетпей қалады, тұншығып қалады. Түсінікті. Әсем ханым, көп-көп рахмет, келгеніңізге уақыт бөліп, пайдалы қызықты ақпараттар білдік. Өзімізге де, көрерменге де қызық болды деген сенімдеміз. Қымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырайық. Әсем ханым, сізге көп рахмет. Дәл қазір эфирде жаңалықтар топтамасы, арнамыздан алыстамаңыз. Енді Алматы мектептеріндегі қауіпсіздік онлайн режимде бақыланады. Әр инспектор оқу орындарында орнатылған камераларды жылдам қарап, бейнежазба мұрағатына қол жеткізе алады. Алматы қалалық полиция департаментінің айтуынша, мұндай жүйе республикалық іздеуде жүрген адамды да анықтап, олардың мектепке кіріп шыққанын тіркей алады. Бұл үшін жасанды интеллектінің жетілдірілген алгоритмдері пайдаланылған. Жоба балалар мен жасөспірімдердің өміріндегі қайғылы оқиғалардың алдын алуға, олардың өмірі мен денсаулығын сақтауға көмектеседі. Алматыда Наурыз жаңа тұрғын үй бағдарламасы аясында тұрғын үй сертификатын алуға өтініш қабылдау басталды. Бұл бастама тұрғын үй алуда көмекке мұқтаж халықтың неғұрлым осал санатын қолдауға бағытталған. Алматы қаласы әкімінің тапсырмасы мен бастапқы жарнаның бір бөлігін жабу үшін тұрғын үй сертификатын беруге қаражат бөлінді. Сертификат сомасы 1,5 миллион теңгеге дейін. Ол өтеусіз әрі қайтарымсыз беріледі. Бұқтырма су қоймасына салынып жатқан көпірі сынақтан өтті. Құрылыс сапасын тексеру үшін жалпы салмағы 450 тонна болатын 15 жүк көлігі өткелден жүріп өткен. Сынақ нәтижесі бұқтырма су қоймасындағы жаңа көпірдің барлық қауіпсіздік талаптарына сай келетінін және үлкен жүктемелерге төтеп бере алатынын растады. Бұл еліміздегі ең ұзын көпір болмақ. Екі жолақты автомобиль көпірінің жалпы ұзындығы 1316 метр. Тәулігіне 80 мың көлікке дейін өткізе алады. Бұл көпірді Шығыс Қазақстан мен Абай облыстарының Марқакөл, Күршім, Қатонқарағай және Көкпекті аудандарының тұрғындары 50 жыл бойы күтті. Осыдан тура 5 жыл бұрын президент Қасым Жомарт Тоқаев үкіметпен Шығыс Қазақстан облысы әкімдігіне бұқтырма су қоймасына көпір салу үшін қаржы бөлуді тапсырған болатын. Екі бірдей облыстың 6 ауданның арасын жалғайтын стратегиялық нысан жыл соңына дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Қарағандылықтар бақтақ балығын енді арзан бағамен сатып ала алады. Ауыл кәсіпкерлері бос қалған су қоймасын қайта жаңғыртып, балық өсіруді қолға алған. Шет ауданы Батық ауылының тұрғыны жобаға 100 миллион теңге қаржы салған. Сөйтіп Польшадан бақтақ уылдырығын әкелген. Кәсіпкер ауыл маңындағы қараусыз жатқан қос тоғанды тазалап, арнайы аппаратта өскен шабақтарды сонда жіберген. Қазір тоғанның бірінде 300 мың, ал екіншісінде 30 мың балық бар. Форель 5 айда өсіп, салмағы 500 граммға дейін жетеді, ал 1 жылда 1,5 келі тартады. Еті дәруменге бай, қылтаны аз болған соң жұртшылық хан балық деп атап кеткен. Өміршең жоба жергілікті билік тарапынан да қолдау тапқан. Таяуда шаруашылық тоғанына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. 15 қазаннан бастап Алматыдан Есікке дейін үлкен автобустар қатынай бастады. Қала әкімдігінің мәліметінше көп жолаушы сиятын автобустар Райымбек метро бекетінен Есік қаласына дейін қатынай бастады. Соңғы аялдамасы Еңбекші Қазақ ауданының Қызылжар ауылы. Ведомство өкілдері бұған дейін Алматыда 34 қала маңы бағыты ашылып, оларға 491 автобус бөлінгенін айтты. Сондай-ақ жыл соңына дейін Алматы агломерациясындағы 70-ке жуық елді мекенді қамтитын тағы 19 бағыт ашу жоспарланып отыр.
Астана қаласында Арменияның Қазақстандағы мәдениет күндері өтуде. Қала тұрғындары мен қонақтары елордадағы кинотеатрдан армян анимациясының «Сиқырлы әлемі» анимациялық бағдарламасы мен жарық тамшылары көркем фильмін тамашалай алады. Сондай-ақ концерт Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық музыкалық драма театрында мерекелік концерт өтпек. Онда Арменияның мемлекеттік джаз оркестрі өнер көрсетеді. Айта кетсек, Арменияның мемлекеттік джаз оркестрі 1938 жылы құрылған КСРО-ның алғашқы джаз ұжымдарының бірі. Әйгілі музыкант тармен, бай репертуармен танымал ұжым бүгінде әлемдегі ең үздік оркестрлердің бірі. Қымбатты көрермен, тікелей эфирде «Оян» таңғы хабары тізгінде мен Бек Садуақас, әріптесім Арай Құсайынова, біз хабарымызды жалғастырамыз. Жалғастырайық, әлемде түрлі мамандық пен оны игерген миллиондаған адам бар. Қызықты мамандықтардың бірі наубайшы. Олар нан және тоқаш өнімдерін пісіреді. Ас атасы нанның қадыры қашанда биік. Дастарханның берекесін келтіретін нан өнімін дайындайтын наубайшының жұмысымен тілшіміз танысқан екен. Дәл қазір бірге көрейік. Нанның иісі қандай ғажап. Бұл балалықтың иісі. Бұл береке мен молшылықтың белгісі. Ендіше бүгін дастарханның басты тағамын дайындайтын наубайшының жұмысымен танысамыз. Нан астың ең қадірлісі. Нан бар жерде ән бар. Береке мереке бар. 20 жылға жуық нан өнімдерін пісіретін бүгінгі кейіпкердің бұл салаға келуі сонау бала кездің тәтті естеліктермен байланысты екен. Бізде анамыз қазанға қазан жаппа жасайды. Біз өзіміз көп балалы отбасымыз. Анашым күніне 3 таба қазан жаппанан жабады. Біз оны басы аяғы пісіп біткенше біз басындағысын жеп аяқтап тауысып қоятынбыз. Сондықтан енді білмеймін, нанға деген көз қарасым, нанға, жалпы нанның қасиетін біз бала кезімізден сезіндік. Кәсіпкердің цехында 12 адам жұмыс істейді. Бұл жерде нан өнімдері тек табиғи шикізат көздерімен ешқандай химиялық қоспасы дайындалады. Қамыры табиғи ашытқымен жасалғандықтан ағзаға сіңімді әрі пайдалы. Бұл өзі бір терапия, өйткені адам ойы бөлініп осы жаңағы қамырмен жұмыс істеген кезде өзінің бір әлеміне саяхаттап кетеді. Технологияның дамыған заманында түрлі жаңа қондырғылар шығып жатыр олардың жұмысын жеңілдетуге, бірақ бәрібір еңбек адамының қолын алмастыра алмайды. Булочка жасап жатырмын. Бізде нанның 20-дай түрі бар, жалпы алғанда. Сол таңғы сағат 4-тен бастап, түскі сағат 12-ге дейін заказдың барлығын жібереміз. Қазір 15-20 минутта дайын болады. Өте дәмді екен. Ас болсын. Нан пісірудің қыр-сырын меңгерген маманның шәкірттері көп. Қазақстанның барлық қаласында өз тәжірибесімен бөлісіп, шеберлік сабақтарын да өткізген. Қазіргі таңда елордадан жеке дәмхана ашып, кәсібінің берекесін көріп отыр. Міне, еңбектің наны тәтті деген осы. Яғымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін дүниежүзілік нан күні екен. Бұл айтулы дата әлемде 2006 жылдан бері тойланып келеді. Дәл осы күні көптеген елдерде нан өнімдердің түрлі көрмелері, аспаздардың, кондитерлердің кездесулері мен жәрмеңкелері өткізіледі. Иә, дана халқымыз ненің болмысын қадірін білген ғой, иә. Есіңде ме, Бек, бұрын бала күнімізде үлкендер нанның қиқымын жесең бай боласың дейтін, иә. Осыған балалар сеніп қаласа, тармаса нанның үгінділерін теріп жеп қоятын. Кейін есейе келе түсіндік қой, енді шынымен мұның өзінде бір тәрбиелік мән жатыр. Енді обал болмасын деген мағына бар екен ғой. Иә, арай, дұрыс айтасың. Нан қоқымын шашпаңдар, жерде жатса баспаңдар, теріп алып қастерлеп
торғайларға тастаңдар деген тақпақты бала күнімізде бәріміз жаттап өстік, естеріңізге түскен шығар. Осыдан болар нан үлкен қасиетке ие, бірақ бір өкініштісі қазір ас атасы көрінген қоқыс контейнерлерінен тау болып үйіліп жатады. Кейде жүрегімде ауырып жалық қалады. Кей адамдар нан болса әнде болады, ас атасы нан деген сөздің астарын ұғынбайтын шығар. Бірақ осы нанның арқасында кәсібін дөңгелетіп біраз адамды жұмыспен қамтып отырған азаматтар да жетерлік. Ендеше студия төрінде кәсіпкер Анель Ирзина. Қайырлы таң, Анель ханым, шебер ханымыз жайғассақ, біз жайғасайық. Қайырлы таң. Анель ханым, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Таңғы көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Бүгін дүниежүзілік мерекеміз. Нанның қадірін білетін кісілер осы. Айтқайтын бүгін сонда күн ғой. Бүгін енді студиямызға осындай нан күніне байланысты кондитеріміз келеді, маман келеді деген кезде бір қуанды. Мен өзім нанды жақсы көремін. Эфирден кейін қасықпаттан кейін осы нан түрлерінен дәм татып көреміз ғой деп. Нан бар жерде ән бар дейді. Нан бар жерде концерт дейді. Қадірлі тамақ ол осыны. Көмірсу. Айта беріңіз ғой. Сізде 12 түрлі нанды шығарамыз. Табиғи ашытқымен және әр пайдалы дәрімен нелер қосамыз. Дәндер қосамыз. Анель ханым, енді осы нан, осы 12 түрлі нанға кезекті бермесем бұрын, әуелі өзіңізді жақсылап тұрып таныстырып өткенді жөн көріп отырмын. Бізде студиямыздың қонағы қымбатты көрермен Анель ханым бұрын соңды дәл осы нан жабумен өзі айналысқан. Қазіргі таңда үлкен кәсіпкер, осы нан өнімдері елімізде отандық өнім болып алыс жақын қалаларға, аудандарға жеткізіліп жатыр. Сіздердің кәсіпте орындарыңызда білуімше нанның көптеген түрі шығарылады. Қанша нан түрі бар? Көптеген түрі емес, 12 түрі. Осы 12 түрі. 2018 жылда ашылдық. Өзім оқып алып, технолог болып, технологты Россиядан алып келдім, Ресейден. Осы ашытқыны үйретіп бізге. 2018 шағын Аубайхана елі бүлке нан пісіретін. Күліне елі бүлке. Мен өзім көп баланамын. Балларым нанды жақсы көреді. Осы балларыма жақсы тағамдар беру үшін өзім оқыдым. Өзім бас болып. Маманыңызды ауыстырып осы нан саласына кеттіңіз ол түбегеге. Нан салды. Ұлттық компаниядан шығып осы нанмен айналыстым. Керемет, енді жаңа тілге тиек етіп айтып өттіңіз. 12 түрлі нан өнімдері сіздің кәсіпорныңыздан шығады екен. Қандай нан түрлері қазір таныстырып өтейік? Иә, бізде бидай нандар бар, және қара бидай нандар бар. Бородинский деген бізге қара нан. Қалай жасалады? Көптеп сұранысқа ие негізі. Осы кей жандар, мен бір жерім ауырады, осы қара нанды жеуге дәрігерлер кеңес берді деп айтып жатады. Иә, қанда қанттың көтермейтін осы қара нандар. Және бізде ең сондай ерекше нанның түрі. Мәсеған есі бұрқа жаған қой? Бал қосамыз, қант қоспаймыз. Нанға біз бал қоспаймыз. Және осыны асап. Бородинский деген атпен, е? Көп адамдар және көбінесе қыз келіншектер осы ақ нан жемейді, қара нан дейді пайдалы деп. Қараңыз, мына жерде бізде күріш ұнынан жасалған. Күріш ұнынан жасалған бидай ұны жоқ. Осындай бірінші рет бұндай нан түрімен көрдім. Біз әдетте дүкенге барған кезде кәдімгі бидайдан жасалған ақ нанды жеп жатамыз, немесе қарапайым қара нан. Иә, осы нан аутизм ауыратын балалардың анасы маған звондады 2018 жылы біз ашылғанда. Содан бізге осындай бидай ұны жоқ, және қанты жоқ, ашытқы жоқ. Осындай нан түрін. Балаларымыз нанды жақсы көреді. Аутизм балалар нанды жақсы көреді. Барлық нан балалар жақсы көреді. Но именно аутизм ауыратын балаларға глютен болмайды. И содан мен күріштен ашытқы жасап, осы глютенсіз нан пайда болды. Осы балаларға үшін. Және де бізде Қазақстанда күріш ұны жоқ, жүгері ұны жоқ, бидай, тек қана бидай ұндар бау. Сонда Ресейден әкеледі бізге қымбат ұндар. Содан мен диірменшіге айтып, біздің отандық Қазақстанның жүгерден, күріштен, және
қарақұмықтан ұн жасайық, сосындай нан шығарамыз. Санель қан, қарап отсам, сіз бірнеше бағыттың дамуына, өмірге келуіне ықпал болыпсыз ғой. Қазір осы ұндар бүкіл Қазақстанға және экспортқа кетеді. Патент бар. Керемет. Күріштен жасалған. Анир ханым, жаңа айтып қалдық қой, күріштен жасалған. Бұны енді жасар кезде арнай бір дәрігерлермен кеңестіңіз бе? Осындай құрамында не болма көрек, қалай жасаймыз деген секілді? Әрине де, мен интернет желісім, және педиатрмен, нутрициологтармен ақылдасып, осында қандай болу керек. Және Ресейден... Ресейден мамандармен сөйлесіп, олар қойшы, ол өте қиын нәрсе жасамай, қойшы кірдім. Кәдімгідей осы бидай нанды. Күріштің дәмі шығып тұрған сияқты, иә? Өте тойымды нан. Өте тойымды. Бұл енді көлемі бұдан үлкен болады ма, кәдімгі бүркен нан болмай? Тек осында кіші көремді. Не себепті? Көтерілмеймен нан ішіп піспейді, иә. Ішіп піспей қалады. Үлкенде болса? Үлкенде болса, көтерілмей осындай шикі болып кетеді. Осындай. Осындай формасы, сонда кішкентай болу керек. Ал енді басқа нандарға тоқталайыншы? Басқа нандар, иә. Нанды таңдағанда, оны құрамын қарау керек. Құрамы не құрылым қарапайым болу керек. Ұн, тұз, ашытқы, су. Болды, иә? Иә, болды. Ешқанда химиялық қоспалар болмау керек. Осы химиялық қоспалардан бізде аллергия содан шығады. Нанның еш... Кінәсі жоқ, аллергияға, оның химиялық қоспалардың... Шынмен қоспасы енді, иә, сөзіңіз аузыңызда, шынмен де, расымен де, бірнеше нандардың дүкен сөйлемей көріп қалдым, өйсіп қаран кезе, нан секілді, бірақ қарасын, е бір нәрсе дегенде жағылып тұрғанда консерванттар. Ұзақ мерзімді сақтылатын, көгірмейтін нан деп жатады, иә? Жүйелі түрде бұны тұтынғаннан кейін өзінің бір салдарын беріп жатады ғой. Кейінгі кезде бізден осындай нан. Келесі нан? Ол клюква қосылған, жидек қосылған. Тәтті сияқты. Мен дейсін көрейінші? Күшті? Күшті, өте күшті. Мен сізді жәдін жәйін күтпеппін деп тұрында. Білдің ол осындай күшті күшті нәсіле болатын. Ортасы қызы Осы нан бізде Астанында. Бұл нанды шаймен жегін көрсе көрсе көрсе? Ресторандар. Бетіне май жақып бөліп қолдың сары байналыда. Тұзды сүйіп тұрп. Көрерменнің тәбетін ашы жүрген сияқты мұға. Достар, таңғасы үсінде болсаңыз, міндет түрде нанға май жақып жей балыңыздар. Осы ресторандардың сұранысы бойынша осы нанын пайда болды. Сіздің арқаңызда біз біршама нанның дәмін көріп қалыпта, дегустациясы жасап жатырсыз. Нанның түр-түрі бар екен ғой, біз тек бірек. Көп түр-түрі бар, иә, әр түр. На любой вкус. Ал мынау қосылған жидек жай тек дәм беру үшін ғана қосыла ма? Иә, дәм беру үшін. Осы Ресейдің ресторан ашылған кезде, бізге осында, сен тек қана пісіре аласың осындай нанды маған пісірші деп, Ресейдің шеф-повары маған осындай осыны жасады. Келесі? Қара құмықтан. Әрине де да қара. Бөлек, е? Бөлек. Ботқа сияқты қара құмық. Ботқа мен өзім жақсы көрем. Сен сүт қос жүріп. Енді осынан десертный. Бұлардың бәрі әртүрлі кемді, е? Әртүрлі, бәрі әртүрлі. Нау, қайдым. Уау, ойбай, ішінде не бір? Жүзім. Уау, бұл десерт сияқты ғой? Жүзде арай жүзік жоқ, бізде арай наны бірінсе кесенге ішінде жүзік түйді өзі. Не, басым болсын, жүзік жоқ арай. Мүмкін, мүмкін. Күшті. Енді нанды ескемейт білеміз оған, десе де енді бұл нанды аңқып тұрған 12 түрлі нанды ажатымыз керек қоя қазір сол септі қымбатты көрермен ағаттық кетті де ойлап қолмаңыздар. Шамамыз жеткенше өзіміз тап тұрмыз, нанды жеп қойуға әзір тұрмыз. Қазір жетек үндемей қалады сияқтымыз оға. Аузымыз босамай қалады. Мұндағы енді біздің операторлардың ауыздарынан сұлақ бізге қазір қарап тұр тұмбатты көрермен. Иә, мен құлаққа қалайып жатыр, біздер де. Иә, тікелей эфир болғанда кейін қымбатты көрермен.
Барлы бізді қазір, біздің орнымызда болса екен деп ойлап тұрған шығар, арай. Біз бақыттымыз. Бақыттымыз, иә. Бұндай нән дәмін көмірсулар дұрысу. Кәні толғынан тамақтың орнына да жесе болады. Тамақ. Қазақта жақсы сөз бар ғой. Адал еңбектің наны тәтті дейді. Сіздің еңбегіңізбен ашыққан наныңыздың дәмі сондай тәтті, жей бергің келеді деген. Мен бүйтіп бар, жинап тұрмын қазір эфирден тыс, шаймен жасап тұрмын. Асықпай жеп аламыз. Анар ханым, айтыңызшы, енді бұл ашытқы бағандан бері тұрған. Таныстырыңызшы, қалай, не бар құрамында, қандай бар? Ашытқы ол да табиғи. Көтеріп көрсетсеңіз болады, иә. Жеміс жидектен істейміз. Жаңа енді эфирде сіз айттыңыз ғой, бұл табиғи, бұрын біздің ата-бабаларымыз осындай ашытқышты қолданған, сол кеңірек қазір айтып өтсеңіз. Ол бір бұрынғы әжелеріміз, апаларымыз осындай ашытқы, үйден ашытқы істеп, бес күн жеміс жидектен, содан даже қойдың сорпасынан ашытқы жасауға болады. Ертеде жайлауда жүргенде олар ашытқыны кептіріп, оңға салып қоятын. Тоңазытқыштар жоқ, холодильник сондай тез бұзылатын болған жоқ. Енді кептіріп, оңға салып қойып, солай жүре берген. Керек кезде содан кішкене алып, тас сияқтына кеп кетеді. Енді бұндай табиғи ашытқыштан дайындалатын нан түрлері бар ма? Анер ханым, сізде осы табиғи ашытқыштан дайындалған нан түрі? Барлық ашытқымен жасалған. Осы ашытқымен табиғи ашытқым. Керемет қой бұл дегеніңіз. Сонда түр-түрін, әр түрлісін жасау үшін тек бұл ашытқыға түрлі қоспалар жаңағы. Осы нанға, күріш нанға басқа өзінің ашытқысы болады. Мынау бидай ашытқысы, бидай ұннан жасалған ашытқы. Қара нанға өзінің ашытқысы болады. Керемет, және мұнда жерде тағы бір көрсетіп, алдыма жинап теріп отырмын барлығын, тастамай, көрсетіп келіп отыр. Камерада көрсетсеңіздер, мұнда жерде арнайы тауар белгісі бар. Қазақстандық өнім, яғни отандық өнім елімізде өндірілген, және әр нанның атауы бар екен, иә, жаңағындай. Гречневый деп тұр мұнда, тағысын тағы. Енді қазақ тілінде жазып болсаңыздар, нұр үстіне нұр болады, тіптен керемет болар еді. Жазып қойыңыз. Рахмет. Осындай, бірақ осындай қазақстандық өнім дегенді көрген кезде бір жаным қуанып қалады, иә. Анай ханым, біз енді әр таң сайын біздің көрерменге күн сауалын қоямыз. Бүгінгі біздің күн сауалы, баланы жастан дегенді қалай түсінесіз? Осы сұрақ бойынша бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосса. Қайырлы таң, тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң, арай қызым, балам. Иә, күндеріңіз қайырлы болсын, істеріңізге сәттілік тілеймін. Әдемі сұрақтар қойсыңыз. Баланы обязательно, мен осы балдарымды тәрбиеледім, Аллаһымның шүкір етем, ана бірінші орында тұратын. Баланы тәрбиелейтін ана. Тәрбие әке тек көзімнен қорқызу керек болғаны. Мен балдарымды шүкір етем, осы өзім жұмыс жасамай, үйде жұмыс жасап, балдарым тәрбиесімен айланыстым. Үшеуінде оқуды бітірттім, Аллаға шүкір, ешқандай бір жамандық көрмедім. Балаға ең мейірім көз, балдарға ұрсып көрмеппін, балдарды ұрып көрмедім. Бір елдің алдына шығып, балаң мынаны бүлдіріп деп естіп көрмеппін. Сол балдардың тәрбиесі білем, 5 жасына дейін өз несіне құлайына еркелетіп бақтым. Одан кейін мектеп саласында коллективтің ішінде қалай болады, ұжымның үшін. Баланың ол ортасы да дұрыс болу керек, айналасы. Соның үшін атана жүгіру керек бірінші очерта. Ол педагог мұғалім деп оларға жүк артып отырмау керек. Сізге рахмет айтам, осындай нелеріңіз, сұрақтарыңыз көп болсын, сіздеріңізге сәттілік дейм, нан күні құтты болсын, нан праздник екен бүгін, рахмет, мейрамдарыңыз құтты болсын, наныңыз көп болсын, еліміз тыныш болсын. Айтқаныңыз келесін, керемет, өте орынды пікір болды, құттықтау да болды, қымбатты көрермен, сіздің пікір біз үшін өте маңызды. Бүгінгі күн сауалына сізде атсалысып белсенділік танытыңыз, сіздің пікір біз үшін өте маңызды. Студиямыздың тікелей эфир телефон нөмірі 75-77-88, Астана қаласының бағыты 71-72. Енді өзіңіз де осы тақырыпқа тарта отқым келіп отыр, енді күн сауалы бізде естідіңіз, жалпы баланы жастан деп жатамыз. Өзіңіз жаңа айтып қалдыңыз, көп балалы анамын дейсіз. Көп балалы анамын. Осы тақырып шеңберінде пікіріңіз қандай? Осы балаларға ем
алдымен жақсы тамақ беру керек. Сабақтан бұрын жақсы тамақ, жақсы пайдалы, құрамы өте құнарлы болу керек. Дәрумендер беріп, содан бала өзінен өзі осындай жақсы тамақ. Денсаулығы жақсы болса, көңілге де жақсы болады дейсіз ғой. Денсаулық тәні сау дейді. Спортқа да шұғыл болады, оқуға да жол болады. Ең алғашқы ол анадан тықыны тамақ. Әрине. Қорек. Басқасы баланың өзінен десеңіз ғой. Жақсы, Әнел ханым. Балалар да өзі. Студиямызға келіп. Осында жақсы сұхбат өріп өткеніңізге көп рахмет. Ісіңізге береке тілейміз. Өте жақсы іспен айналысудасыз. Алдағы уақытта отандық өніміз ел асып, әлемге таралсын. Оған біз тілекшіміз. Қазақстандық өнім деген атаумен әлемде Қазақстан туын желбірете берсін деген тілекпен сізбен қоштасамыз. Көп рахмет. Рахмет сізге. Көп рахмет. Және кәсіби мерекелеріңіз құтты болсын. Бүгін нанды ғой. Бірге болсын. Қымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыз. Қазір бойды сергітер бір әнге кезекті береміз. Одан кейін хабарымыз жалғасады. Баршаңызға қайырлы таң, құрметті көрермен, күн сәтті өтсін, біз эфирімізді жалғастырамыз. Алматыда халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты дарында ақын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Дүкен Мәсімханұлының Алтай би тарихи дастандарының тұсаукесері өтті. Бұл шығарма 18-ші ғасырда Қазақ даласында өмір сүрген әйгілі байылына арналған. Дастанда әділдіктің туын биік ұстаған Алтай бидің батылдығы мен Жетісу өлкесін жоңғар шапқыншылығынан қорғауда көрсеткен ерліктері баяндалған. Алаштың рухын оятып, дастан 11 бөлімнен тұрады. Әріптесін дастанның авторы мен тілдесіп, пікірін тыңдап көрейін екен, дәл қазір бірге көрейік. Ұлттық кітапханада 18-ші ғасырдағы әйгілі би шешен Алтай Найманбайұлына арналған конференция және Алтай би тарихи дастанының тұсаукесері өтті. Алтай Найманбайұлы жоңғар шапқыншылығына қарсы ұлт-азаттық шайқастарда ерлік көрсеткен батыр. Тарихи дастанның авторы Дүкен Нәсімханұлы. Алтай биге келетін болсақ, бұл 18-ші ғасырдағы ұлт-азаттық күрес дейміз, жаңағы жоңғар шапқыншылығына қарсы шыққан жаңағы қазақтың билерінің бірі әрі батыры болған. Бұл жүзден Албан руының Қызылбөрік оның ішінде қазір Алтай би деген ру бар, содан тарайды. 1697 жылы туып, 1783 жылы қайтыс болған. Бұл деректердің бәрін біз жаңағы Ресейдің бұның патшаның жаңағы архиві сақталған Санкт-Петербургта. Сода арнайы картада бұл кісінің Жетісу облысы қазіргі Сарқат ауданы көптерек жерде жерленгенін табылды. Алтай Найманбайұлы ержүрек жауынгер және әділ би шешен ретінде өмірі кітаптың бірінші бөліміне негіз болды. Ал екінші бөлімінде оның сөздері жинақталған. Бұл дастан 11 бөлімнен тұрады. Бас кейіпкердің шын мәніндегі ерлігін, өмір жолын, одан кейін ол енді жоңғар шапқыншылығы аяқтап, Қазақ хандығы азат болғаннан кейін Албан тайпасының Қызылбөрік руына би болған кісі. Осының билігіне де сол бір тарауды арналды. Шараға белгілі тарихшылар, мемлекет және қоғам қайраткерлері батырдың ұрпақтары қатысты. Кітап 2000 дана тиражбен жарық көрді. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазір енді қыста алыс емес, бірақ елордаға алғашқы қар да жауып үлгерді. Көптеген автокөлік тізгіндеушілері қазір абдырап жүр. Көліктің дөңгелегін ауыстырамыз ба, ауыстырмаймыз ба? Жалпы солтүстік аймақта тұратын ағайындарда өте актуалды сұрақ қарай осы. Олай дейтін себебім енді қар еріп кетсе мен не істеймін? Қандай дөңгелек салған дұрыс? Оның ішіне сапасын қалай таңдаймыз деген секілді сауалға қазір студиямыздан төрінен орын алған Тілекжан Нұрсілямов мырза жауап береді, көрік сарапшысы. Дүке, қош келдіңіз. Рахмет. Қалыңыз қалай? Қош көрдік. Жақсы, рахмет. Енді Тәке, сұрағымыз жаңа енді сөз барысын айтып өттің ғой. Қазір енді көп автокөлік жүргізушілерінде бір ғана сұрақ. Қазір дөңгелегімді ауыстырбасам, ертең күн жылынып кетсе, өзіме қиын болып қалмай ма, дөңгелегімнің жаңағы сыртындағы резинкесі желініп кетпей ме деген секілді. Бұл сұраққа кәсіби маман ретінде не деп жауап беретін едіңіз? Қай мезгілде дөңгелекті ауыстырған дұрыс, қай уақытта? Енді бізде биыл қыс мезгілі ерте түсіп бара жатыр ғой. Қазан айында, осы алдыңғы сенбі күні қар жауып кетті. Сондықтан және автокөлік жүргізушілері барынша қазір өз өздерінің қауіпсіздігін ойлау мақсатында дөңгелегін ауыстырып жатыр. Енді ол біз дұрыс деп ойлаймыз, себебі
күндіз жылы болғанмен түнгі уақытта минус температура болып тұр. Сәйкесінше таңертең елдер жұмысқа барған кезде жер қатқақ болып тұрады. Енді үлкен-үлкен көше, үлкен-үлкен жолдарда бізде реагенттер сеуіп, ана қаланың қызметшілері. Көктайғақты алдын алады. Көктайғақты алдын алады ғой. Бірақ десек те, және үйден шыққанда, тұрғын үйдің жанындағы, ауланың жанындағы көшелер, жолдар, жәнегі сол жерлерде мұз қатып жатады. Ол таңертеңгі уақытта енді жол қауіпсіздігі үшін, адамның өзінің қауіпсіздігі үшін, жәнегі негізі қазір ауыстырып қойған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені түнгі уақытта минус температура бағана айтқандай, жәнегі түнгі уақытта бір жерге шығу керек болып жатса, не болмаса таңғы уақытта или кеш уақытта түнде жай қайтпа жатсаң, енді қазақ қонақшылға бізді біреуін үйінен қонаққа қайтқан кезде сондай кездерде көліктің қауіпсіздігі үшін барынша. Ал енді бұл дөңгелектерді жаңа ауыстырдық делік, иә, тікенегі бар дөңгелектерге. Сосын күн бірден жылынып кетсе, сол дөңгелектермен жүре беруге бола ма, қалай? Енді ол дөңгелектің өзінің жәнегі мінездемесіне байланысты. Әрбір дөңгелектің сыртында өзінің маркировкасы бар. Сол жерде жазылады жәнегі все сезонные деген айтылады. Қыстада, жазда да жүре беруге болады. Енді қыстық дөңгелектер де бар. Бірақ енді ол қаланың ішінде аса қатты жәнегі желіне қоймайды деп ойлаймын. Өйткені бізде солтүстік өңір болсын, шығыс өңір болсын, жәнегі қыс күн түнде суып, күндіз жылығанмен бәрібір температура салқын болып тұр ғой. А енді мына жолға, алыс жолға шығатындарға енді тақыр бізде бетонды жол деп айтамыз. Сол жерде енді шипованный дөңгелектер мен тікенек жолдармен дөңгелекпен жүрген кезде енді оның ұшып кету қаупі тікенектердің жәнегі резинасының желіну қаупі бар. Күндізгі уақытта температура жылы болған кезде дөңгелек жәнегі асфальтқа тиген кезде ол бір-бірімен қызады. Дөңгелек жібігендіктен соң желініп программызда енді жаңа сөз барысында айтып қалдыңыз ғой, тікенекті дөңгелектің бір түрі бар, екіншісі жаңағындай маусым бойы қолдануға болатын дөңгелек түрлері бар. Екеуінде қандай айырмашылық бар? Енді маусым бойы қолданылатындарда тікенек болмайды енді. Ол қыста да жазда да жүретіндей. Тікенекті дөңгелек өздеріңіз көріп тұрсыздар, сыртында жәнегі темірден шеге қағылған. Енді ол көбінесе біздің жәнегі солтүстік пен шығыс өңірлерде пайдаланылады. Ана Алматы, Шымкент және батыс жақтарда енді қыс болғанмен де және қар еріп кетеді жыл. Ол жақта біз липучка деп айтамыз, жабысқақ. Жабысқақ дөңгелектердің бір жақсысы артық шу болмайды. Адам бір темірдің дауысы шығып тұрғандай болады тікенекте. Демек тікенектімен жаңағындай жабысқақ арасында аса қатты айырмашылық жоқ, тек қана дауысында болып тұр ғой. Дауысы жайлылығында. Жайлылығында. Шегелі дөңгелек кішкене қатты болатын шығар енді. Қатты, иә, өзінің резинасы жасалған кезде қатты болып жасалынады. Сондықтан ол жәнегі қар қалың жерлерде жәнегі резина қармен қатынасқа түседі жүрген кезде, сол қарды батқамас үшін жәнегі шегелер сол үшін жәнегі көмегі мол дейсіз ғой. Иә, ал енді көктайғақ, мұзда көбінесе липучка дұрыс деп айтады. Тілеген мырза, иә, кешіріңіз, енді қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, мүмкін сауалы бар шығар. Иә, қайырлы таң, байланысқа қоссақ, тыңдап тұрмыз. Алло, қайырлы таң. Иә, сәлеметсіз бе? Ассалаумағалейкум. Мынау қазіргі келіп отырған қонаққа мен бір сұрағым бар еді, көп білмей жүрген. Осы біз жаңа шиналар қымбат та, мен ана бұл шиналарды алып салсам бола ма, ол қауіпті ме, или болмаса андай бір қазір андай универсальный шиналар бар ғой, жазда да қыста да қолдана береді, соны салуға бола ма, ол қауіпсіздік жағынан қалай, сол туралы сұрайын деп едім. Сауалыңызға көп рахмет, Тілекжан мырза. Енді хабарласып тұрған адам астанадан болса, енді всесезонный жәндегі әмбебап шинаны салу мен аса қатты былай кеңес бере алмаймын. Себебі біздің қысты білесіздер, қыста қар, боран аяқ астына соғады, қар қалың жауады, жәнегі аяз көп болады. Сондықтан мезгіліне сай және қыста қыстық дөңгелек, жазда жаздық дөңгелекті пайдаланған дұрыс деп ойлаймын. Содан және бірінші сұрағы бойынша ана пайдаланылған дөңгелектерді алуға, енді ол дөңгелекті алғанда бірінші визуально сыртынан қараймыз ғой, бақылаймыз. Ол жәнегі бұрын адам қалай пайдаланды, жәнегі
тесік жамауы болуы мүмкін ішінде. Ол дұрыс жамалған ба, жамалған емес пе? Жамалған болмаса да, жәнегі көлікке салған кезде көліктің геометриясы дейміз, шанақтың дүзуілігі. Егер шанақтың дүзуілігі біраз қисайып тұрса, онда дөңгелектің шеті, немесе ішкі жағы желінуі мүмкін. Енді ондай желінген дөңгелекті визуально қараған кезде көрінеді ғой. Егер ол желінген дөңгелекті салсаңыздар, енді ол алыс жолда көбінесе үлкен скоростта, үлкен жылдамдықта бір жаққа қарай тарту мүмкін. Жарылып та кетуі мүмкін. Жарылып та кетуі мүмкін. Немесе былай рөлді ұстап кешқанда дірілдейді де. Ол құр дірілдеген ғана емес, ол жәнегі шанақтағы өздерінің бір қосымша қосалқы бөлшектерінің зардап шегуіне әкеп соғады ғой. Бірақ енді жаңа қолданылған пайдаланылған дөңгелекті алғаннан кейін ол дөңгелекте енді өзінің бір жарамдық мерзімі бар шығар, 5 жыл 10 жыл деген секілді. Оған қалай назар аударамыз? Сақталуына байланысты. Егер адам және қыстық дөңгелекті жазық түскен кезде алып сақтаған кезде, біріншіден осындай құр резинаны өзінің ішінен дөңгелектің өзін ғана сақтайтын болсаңыздар, онда осылай тұрғызып қойып сақтаған дұрыс. Жатқызбау керек. Жоқ. Егер дискісімен болса, өзінің дискісімен, онда жатқызып бірін үстіне бірін қойып сақтайды. Ол бір одан кейін жәнегі су, жәнегі ыстықтың күннің сәулесінің түсуі деген секілді талада сақтап. Мысалы, резина дөңгелек ол заводта немесе бір складта тұрған кезде, жаңа қоймада тұрғанда, ол енді күн түспейді, жәнегі ылғалдылығы бәрі дұрыс деген. Енді біз көбінесе жаздың күні шешіп тастаймыз қыстық дөңгелекті, бір қабат жуып, тазалап, және тастарын алып тастап, шаңдарын содан кейін дұрыстап сақтап қойған гаражға немесе. Енді осы сақтау тақырыбын тереңірек тоқталғым келіп отыр. Мәселен, жазғы дөңгелек, көп қабатты үйлерде жазғы дөңгелектер балконнан тұрады. Балкон енді көп жерде суық болады. Енді жазғы дөңгелек суықта қалай өзін ұстайды? Ол жерде сақтаған дұрыс па? Әлде бір жылы жерге орнына қою керек пе? Дәл сондай мынау қыс мезгілінде қолынатын дөңгелегіне тиесілі, иә, балконда күн сәулесі ыстық болады жаздың күні, ол қатып қалмай ма, жұмсарып кетпей ме деген секілді. Қай жерде сақтаған дұрыс? Иә, дұрыс айтасыз. Және күн сәулесі түскен жерде ол резинаның кеуіп қалуына әсер етеді ғой. Ол кеуіп қалған резина ертең салған кезде келмей қала ма, көлемі салған кезде андай трещина деді, жыртылып кетуі мүмкін. Ол жыртылғаннан кейін оның ішіндегі өзінің резинаның атқаратын қызметі білінеді. Және егер бір шоқалақ немесе бардюр бір нәрсеге ұрып алсаңыздар, бірден сол жерден жәнегі шишка шығып кетті деп айтамыз. Қауіпі өте жоғары ғой бұл, өйткені адам көлікті тізгіндеген кезде бар зейінін жолға салады, одан бөлек мынау дөңгелектің де сапалы болуы өте маңызды. Маңызды. Дұрыс айтасыз, иә, дөңгелектің сапалы болуы маңызды. Бірақ енді әрі адам өз қалтасына қарай ғой алған кезде, жәнегі ақшасы. Өйткені қазір нарықта дөңгелектердің бағасы әртүрлі, и соған қарай жәнегі сапасы да. Мен енді бұл көлік дөңгелектер жайындағы қаттасы біле бермеймін. Енді мінекей студиямызда екі дөңгелек тұр екен, қайсысы жазғы, қайсысы жаңағы қыста қолданамыз? Мынау жерде тұрған қыстық дөңгелек және шегесі, темірлері бар, темірлері бар, шегесі бар. Содан кейін ана протекторларын қарасаңыздар, мына жерде екіге жарылған, ол жәнегі сумен, суулы жермен, иә, су, қар суулы жермен жүрген кезде екі жаққа лақтырып отыру үшін қарды. Яғни өйткені егер дүп түзу болса, ол қар ортасына кіріп жәнегі машина көлік тоқтаған кезде не болмаса бүйтіп сырғып кетуіне кері әсерін тигізуі мүмкін. Ал мынаның направлениесі екі жаққа жәнегі жолға шапқан кезде, иә, и салған кезде жәнегі дөңгелекті осы направлениемен салған дұрыс. Егер жәнегі дөңгелек ауыстыратын жерлерде теріс салып қойса, ол жәнегі көліктің бірінші жылдамдығына жәнегі басқаруына кері әсерін тигізуі мүмкін. Кекжан мырза, енді осы дөңгелекті бүгін студиямызда реквизит есебінде алып келіп тұрмыз ғой. Қазір енді біздің режиссерлар бізді жоғарыдан камерадан берсе, осы жерде біз қазір енді мен айтқым келгені, көп адам көп жағдайда осы дөңгелектің сыртындағы ақпаратқа назар аудармайды. Бірақ барлығы осының бетінде жазылу, иә, қай жақ бетке қарап тұр, өлшемі қандай, қай елде шыққан, қай мерзімде шыққан, иә, осының барлығын қазір көрерменге түсінікті болсын. Арасында енді арай секілді бізде нәзік жанды аруларымыз да бар, автокөлікті тізгіндейтін, ол жандарға да құлақ қағыс болсын. Қазір енді үстелімізге енді мынау шиналарымыз тап таза көтеріп, мынау әуелі
қыстық дөңгілікті көрсетсек, е? Мына жерде қыстық дөңгіліктің ең бірінші қардың суреті бар. Ол сәйкесінше қыстық дөңгілік дегенді белгіледі. Енді ол қардың суреті бір жерде болуы мүмкін, бір жерде болмауы мүмкін, бірақ та мына жерде үш бұрышты белгісі, соның ішінде қардың суреті тұр. Одан мына жерде көліктің размері 175 дегеніміз, ол мына көліктің жалпақтығы 175. Одан кейін 65 биіктігі, енді ол өзгере береді, 55, 50, 75 дегенде біз. Мынау 205, мынау 205, мынау 175, енді былай қарасаңыз, біреуінің табанның жалпақтығы. Одан кейін размері R14, 15, 16 деп кете береді, ол көліктің жаңағы тұрған дискісіне байланысты. Енді жаңа айтқанымыз, табан жалпақтығы деп, енді табан жалқып болған сайын автокөліктің жүруі жеңіл дей ме, әлде керісінше қиын бола ма? Қандай жалпы өлшемде салған дұрыс? Негізі әрбір көліктің жаңағы есігінің ашсаңыз ішінде белгісі тұрады. Сол жерде қандай дөңгелекті салуға болады размері. Жаңағы 205, 55, 16, не болмаса 205, 60, 16-ға дейін рұқсат етілген, 65-ке дейін дегенсіз. Өйткені көлікті дөңгелегін салғанда жаңағы кырло дейміз ғой, арқа, соның ішіне сиіп тұратындай. Ол жаңағы дөңгелекті бұрған кезде жаңағы тиіп қалмайтындай. Ал енді жаңа айттыңыз ғой, дұрыс бағытта қою керек деп. Мына жерде міне бағыты тұр, белгі тұр екен, иә. Одан кейін былай табанына қараған кезде де міне мынау алдыға қарай жүрген сайын бүйтіп қарды екі жаққа, жәнегі суды қарды екі жаққа шашып отыру үшін. Және нақтылап жіберейік, бұны сақтаған кезде құр осы дөңгелекті былай жатқызып қоюға болмайды, тұрғызып қойып сақтаймыз. Егер дискісі жоқ болса, егер де ортасында диск теміріміз бар болса, оны жатқызып қойып сақтауға болады, ешқандай зиян кем кетіп тұстары болмайды. Енді жазық дөңгелекті сәйкесінше көрейік. Бұл жерде бізде қандай жазуды аңғарсақ болады? Мына жерде сіз көрсеткен өлшемдері шыққан елі, бағыты барлығы жазылған. Одан бөлек мына жерде меніңше мынау МС деген бұл қандай жазу, не үшін керек? МС деген негізі әмбебап деп айтамыз ғой, сол бағытта біраз арналған. Жазғы уақытта да және күзде кеш салқынға дейінгі, мысалы қараша айына дейін жүруге де болады деген сөз. Себебі бұның протекторлары жаңағы алғашқы тайғанаққа біраз жарамды. Негізі көбінесе оңтүстік өңірлерде қыс бойында жүруге болады. Мына жерде 94 WXL деп тұр. Бұл менің білуімше автокөлік мынау дөңгелегінің максималды жылдамдығының көрсеткіші. Қандай жылдамдықпен максималды бұл дөңгелекпен жүруге болады? 94 дегеніміз ол шамамен қанша метр жылдамдықта? Енді ол сағатына қаншада бұл? Бір 200-180 жүруге болатын шығар енді. Иә, 180. Бірақ онда жылдамдықпен қымбатты көре ме, жүру керек пе? 140-тан асырмаған дұрыс. Енді әр адамның өмірі өз қолында ғой, тіпті жолда жол қателіктерді кешірмейді деп жатады. Жақсы, енді мынау дөңгелекте мен қазір нені байқап тұрмын? Бұл байқап тұрған мынау шеткі протекторы желініпті. Демек бұл автокөлік тұрған автокөлікте бір жері геометрия дегеніміз дұрыс, шанақтың және түзеулігі біраз ауытқуы бар деген сөз. Ол ауытқу қайдан болады? Көбінесе адам жүрген кезде шұңқыр, шоқалақ, не болмаса бар жер бір нәрселерді ұрып алуы мүмкін. Сол кезде удар соққы болған кезде біраз өзін шанақ бүйтіп қисаяды, сондықтан жүрген кезде шетін жеп отырады. Енді бұл шетін желінген үлкен жылдамдықта алыс жолда біраз зияны бар, өйткені рөлді тартады және қолға дірілдеп бір жағымсыз әсер беріп отырады ғой. Жақсы, енді дөңгелек желінгеннен кейін енді қазақпыз ғой, тесілгенге дейін айдай берейін, жүре берейін, жаңасын сәл кейінірек аламын деген секілді кейінге шегеріп жатады. Осы арада енді өзіңіз кәсіби маман ретінде бұндай іс әрекетке қандай баға бересіз? Енді айтар ақылымыз, әрине желінген дөңгелекпен көп жүруге болмайды. Себебі бұл дөңгелектің енді өзінің атқаратын рөлі, біраз рөлі бар. Ең біріншіден көліктің қауіпсіздігі. Айта беріңіз. Тоқтаған, мысалы, көлікті алыс жылдамдықта, жоғары жылдамдықта немесе тоқтатуы барысында көліктің егер желінген жағдайда болса, тоқтау асфальтпен сцепление дейді, асфальтпен жанасуы
қалып, несі, төмен. Яғни мұз үстіндегі қанки секілді, шана секілді сырғанап кете береді асфальттың бетінде, иә? Ол біріншіден, екіншіден және бұның ішінде ол троспен, егер бір шоқалақ, не болмаса тас бір нәрсе ұстасаңыздар, бұның және жыртылып кету қаупі, желінген дөңгелектің жаңа дөңгелекке қарағанда жыртылып кету қаупі жоғары. Түсінікті, енді ел ортамызда қар жауғаны баршамызға мәлім ғой, бірақ енді қар да қазір еріп жатыр. Осы алдағы уақытта ауа райы температурасы плюс градусқа да ауысады екен, күн райы сәл жылынады. Енді осы орайда жаңа шегелі дөңгелек таққан жүргіншілердің қысқы дөңгелекте сол шегесі түсіп қалып жатса, ол дөңгелекті қайтып жаңасын алып сатып алу керек пе, әлде сол дөңгелекті жүргізу керек пе? Жалпы қандай кеңес бересіз? Енді шегесі түсіп қалып жатса, қазір мына қалалық жерлерде ташиповка деген бар, шеге тағып береді. Түсіп қалған орнына кәдімгі бағасы қойып береді. Қымбат шығар, бірақ енді арзан. Жоқ, ол шегеге байланысты, және санына байланысты. Бір данас шамамен 100-120 теңге көлемінде, қателеспесем. Онда сағаттық қымбат емес. Менде мынандай сұрақ болып тұр. Жалпы енді жаз мезгілін алайықшы. Мен жаз мезгілінде осы Көкшетаудан Астанаға барған кезде былай ДТП деп түскен жоқпын, бірақ көлік машинасы бүйтіп айналып кетті. Себебі біз келе жатқан кезде күн жылы, кәдімгі күн ашық болып тұрды, бірақ кенеттен жаңбыр жауып кетті де жаңағы су биік болып кетті деңгейі. Содан көліктің дөңгелегі шыдамады ма білмедім, әлде жүргізушінің тәжірибесі аз болды ма екен. Иә, сондай кезде біз не істейміз? Жаңағы дөңгелектерді жаңбырлы күндерде де ауыстыру керек пе, қалай сонда? Жоқ, негізі дөңгелекті таңдаған кезде және мен айтқандай протекторының суретіне қарап алған дұрыс. Жаңбырлы аймақтар, егер жаңбыр жауатын аймақ көп болса, жаңбыр көп жауатын аймақ болса, сондықтан суды асфальттың бетіндегі көлік жүріп өткен кезде екі жаққа шашып өтетін. Яғни бұл жағдайда да дұрыс дөңгелек таңдау керек. Протектор направлениесі сондай. Кенеттен бір жағдай болған кезде және тоқтап үлгергенде және жолдың судан не болмаса балшықтан өткен кезде өзінің бір атқаратын рөлі сол және протектордың ізіне байланысты болып саналады. Түсінікті, жауап алдым ғой. Жақсы, енді барлық сұрақтарымызға орынды толыққанды жауап бердіңіз, десе де соңғы сұрақпен бүгінгі сұхбатымызды түйіндейік. Енді көпшілікке қызықты сұрақтың бірі, бұрындары менің есімде автокөліктің жаңағындай маркасына, бағасына қарап шина монтаж дейміз, дөңгелек ауыстыру бекеттерінде дәл осы процедураның бағасы да өзгеріп тұратын. Қымбат машина болса сен қымбат ашыла, көп ашылады. Машинаң сәл пәл бір арзандау болса, арзан ақшаға дөңгелекті ауыстыруға мүмкіндік бар. Қазір енді ол үрдістен арылық, себебі нарықта барлық машина қазір жаңартылып жатыр, жаңа көліктер көп. Десе де енді қазір автокөліктің осы дөңгелектің өлшеміне қарап бағасы да өзгеріп тұрады. Кіші дөңгелектер арзан, орта дөңгелектер орташа, сәйкесінше қымбат дөңгелек қымбат болады. Бұл не себепті? Барлығында бір дөңгелек емес пе? Менің ойымша ол жаңағы өзінің размеріне байланысты, ішіне кететін атмосфераға, кубқа байланысты ғой, ауа үрлейді ғой. Енді ол ауаны жаңағы шина монтаждағылар ерекше ауамен үрлейді ма? Жоқ, басқа жақтан алып жатқан жоқ. Ол жерде аппарат тұр, компрессор. Компрессор тоқпен жұмыс істейді. Мынаған мысалы аз ауа кететін болса, анаған сәйкесінше көп ауа кетеді. Және компрессордың жұмыс істеу барысы көп болады. Жәнегі тоқты жұмыс ауа болсын деген сияқты сондай. Сол үшін менің ойымша солай деп ойлаймын, өйткені кішкентай дөңгелекке аз ауа кетеді де, үлкен дөңгелекке көбірек ауа. Ал негізі былай ауыстыру істеу барысы бәрінікі бірдей ғой. Бір аппаратқа салып, жәнегі бөлек алып, басқасын салып орнын. Негізі көбінесе сол ауасына кететін, ауасына байланысты компрессордың жұмысының қуаттылық үнемі пайдалануына байланысты деп ойлаймын бағасын. Түсінікті, көп рахмет. Иә, енді Тілекжан мырза, келгеніңізге көп рахмет, уақыт бөліп сұхбатыңызға рахмет. Иә, біраз пайдалы ақпарат біліп алдық, сіздерге де пайдалы болды деген сенімдеміз. Күніңіз сәтті өтсін дейміз. Рахмет сіздерге. Қымбатты көрермен, дәл қазір арнамызда жаңалықтар топтамасы, жаңалықтар топтамасынан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Арнадан алыстамаңыз.
Енді Алматы мектептеріндегі қауіпсіздік онлайн режимде бақыланады. Әр инспектор оқу орындарында орнатылған камераларды жылдам қарап, бейнежазба мұрағатына қол жеткізе алады. Алматы қалалық полиция департаментінің айтуынша, мұндай жүйе республикалық іздеуде жүрген адамды да анықтап, олардың мектепке кіріп шыққанын тіркей алады. Бұл үшін жасанды интеллектінің жетілдірілген алгоритмдері пайдаланылған. Жоба балалар мен жасөспірімдердің өміріндегі қайғылы оқиғалардың алдын алуға, олардың өмірі мен денсаулығын сақтауға көмектеседі. Алматыда Наурыз жаңа тұрғын үй бағдарламасы аясында тұрғын үй сертификатын алуға өтініш қабылдау басталды. Бұл бастама тұрғын үй алуда көмекке мұқтаж халықтың неғұрлым осал санатын қолдауға бағытталған. Алматы қаласы әкімінің тапсырмасы мен бастапқы жарнаның бір бөлігін жабу үшін тұрғын үй сертификатын беруге қаражат бөлінді. Сертификат сомасы 1,5 миллион теңгеге дейін. Ол өтеусіз әрі қайтарымсыз беріледі. Бұқтырма су қоймасына салынып жатқан көпірі сынақтан өтті. Құрылыс сапасын тексеру үшін жалпы салмағы 450 тонна болатын 15 жүк көлігі өткелден жүріп өткен. Сынақ нәтижесі бұқтырма су қоймасындағы жаңа көпірдің барлық қауіпсіздік талаптарына сай келетінін және үлкен жүктемелерге төтеп бере алатынын растады. Бұл еліміздегі ең ұзын көпір болмақ. Екі жолақты автомобиль көпірінің жалпы ұзындығы 1316 метр. Тәулігіне 80 мың көлікке дейін өткізе алады. Бұл көпірді Шығыс Қазақстан мен Абай облыстарының Марқакөл, Күршім, Қатонқарағай және Көкпекті аудандарының тұрғындары 50 жыл бойы күтті. Осыдан тура 5 жыл бұрын президент Қасым Жомарт Тоқаев үкіметпен Шығыс Қазақстан облысы әкімдігіне бұқтырма су қоймасына көпір салу үшін қаржы бөлуді тапсырған болатын. Екі бірдей облыстың 6 ауданның арасын жалғайтын стратегиялық нысан жыл соңына дейін пайдалануға беріледі деп жоспарланып отыр. Қарағандылықтар бақтақ балығын енді арзан бағамен сатып ала алады. Ауыл кәсіпкерлері бос қалған су қоймасын қайта жаңғыртып, балық өсіруді қолға алған. Шет ауданы Батық ауылының тұрғыны жобаға 100 миллион теңге қаржы салған. Сөйтіп Польшадан бақтақ уылдырығын әкелген. Кәсіпкер ауыл маңындағы қараусыз жатқан қос тоғанды тазалап, арнайы аппаратта өскен шабақтарды сонда жіберген. Қазір тоғанның бірінде 300 мың, ал екіншісінде 30 мың балық бар. Форель 5 айда өсіп, салмағы 500 граммға дейін жетеді, ал 1 жылда 1,5 келі тартады. Еті дәруменге бай, қылтаны аз болған соң жұртшылық хан балық деп атап кеткен. Өміршең жоба жергілікті билік тарапынан да қолдау тапқан. Таяуда шаруашылық тоғанына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіледі. 15-ші қазаннан бастап Алматыдан Есікке дейін үлкен автобустар қатынай бастады. Қала әкімдігінің мәліметінше көп жолаушы сиятын автобустар Райымбек метро бекетінен Есік қаласына дейін қатынай бастады. Соңғы аялдамасы Еңбекші Қазақ ауданының Қызылжар ауылы. Ведомство өкілдері бұған дейін Алматыда 34 қала маңы бағыты ашылып, оларға 491 автобус бөлінгенін айтты. Сондай-ақ жыл соңына дейін Алматы агломерациясындағы 70-ке жуық елді мекенді қамтитын тағы 19 бағыт ашу жоспарланып отыр. Астана қаласында Арменияның Қазақстандағы мәдениет күндері өтуде. Қала тұрғындары мен қонақтары елордадағы кинотеатрдан армян анимациясының «Сиқырлы әлемі» анимациялық бағдарламасы мен «Жарық тамшылары» көркем фильмін тамашалай алады. Сондай-ақ концерт Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық музыкалық драма театрында мерекелік концерт өтпек. Онда Арменияның мемлекеттік джаз оркестрі өнер көрсетеді. Айта кетсек, Арменияның мемлекеттік джаз оркестрі 1938 жылы құрылған КСРО-ның алғашқы джаз ұжымдарының бірі. Әйгілі музыкант мен бай репертуармен танымал ұжым бүгінде әлемдегі ең үздік оркестрлердің бірі. Таң берекелі болсын, қымбатты көрермен, тікелей эфирдеміз. Хабар арнасында Оян бағдарламасы жұмысын жалғастырады. Тізгінде мен Бек Садуақас, әріптесім Арай Құсайынова. Иә, бүгінгі күндеріңіз сәттілікке толы болсын дейміз. Ал біз эфирімізді жалғастырамыз. Жұлдыз Жорамалға әркімнің сену сенбеуі өз еркінде, бірақ оның жағымды тұсын ескеріп, анықтамалық құрал ретінде танысып шығу артық етпейтін сияқты. Мәселен, осы жорамалда кейбір айтылған ақпараттар дәл келіп жататын жағдайлар да аз емес. Иә, Арай, дұрыс айтасың. Ендеше кезекті жұлдыз жорамал айдарына береміз. Экраннан алсамаңыз. Бүгін 16 қазан, сәрсенбі. Жұлдыз жорамалға сенсек, сәрсенбі күні көк немесе ақ түсті киім таңдаңыз. Бұл түстер тыныштық пен кәсібилікті білдіреді. Өз көңіл-күйіңізге және іс-шараға қарай таңдауыңызды жасаңыз.
Ал сәтті сан ретінде 3, 5 және 7 сандары есептеледі. Оның әрқайсысы өзіне тән энергиямен оң әсер береді деп есептеледі. Бұл сандар сізге сәттілігі келсін. Тоқты. Тоқтыларға алдағы уақыттарда керемет тосын сыйлармен көптеген қуанышқа толы жаңалықтар күтіп тұр. Торпақ, жан дүниесі өте таза жандар. Бүгін айналыңызға шуағыңызды шашып, өзіңізге жақын адамдармен жылы кездесулер ұйымдастырыңыз. Егіздер, егіздер үшін бүгін айы оңынан туған күндеуге болады. Күтпеген келіссөздер жүргізу ықтимал. Шаян, көмек қол мүлдем аямайтын шаяндардың өзіне бүгін жақындарынан қолдау керек болады. Арстан, бүгін өзіңізді жаңа қырыңыздан байқап көріңіз. Қолөнер бұйымын жасап, шығармашылығыңызды шыңдап көріңіз. Бикеш, уақытыңызды өзіңізге арнаңыз. Шопинг жасап, біраз бой сергітіп, ой тынықтырғаныңыз дұрыс болады. Таразы, бүгін оңаша болған абзал. Энергияңызды негативті адамдарға кетірмей, бойыңызды жайлық сыйлайтын істермен айналсыңыз. Саршаян, өнбейтін тірліктен шаршасаңыз да рухани әрі шығармашылық қалауыңызға уақыт табыңыз. Мерген, мейірімді мергендер үшін бүгін қаржы жағынан жол болатын күн. Бұл қаржына жылжымайтын мүлік алуға жинағаныңыз абзал. Тауешкі, тауешкілерде бүгін жылы кездесулер орын алады. Әдемі болып жүруге кеңес береміз. Суқұйғыш, миыңызды тынықтырып, жаныңыз қалаған істермен айналысыңыз. Балықтар, сізге апта ортасында демалыс жариялауға кеңес береміз. Мәселен, театрға барып, рухани бай болып келіңіз. Айдың 16-шы күні нағыз тазару күні болып есептеледі. Үйіңізге тазалық жұмыстарын жүргізіп, таза ауада көбірек уақыт өткізгеніңіз дұрыс болады. Бүгінгі жұлдыз жорамал лигі осымен тәмәм. Күндеріңіз сәтті өтсін. Жұлдыз жорамал лигі бүгінге осындай. Күніңіздің қалай өту керек өзіңізге байланысты, қымбатты достар, осыны естен шығармаңыз және күніңіздің сәтті өтуін қаласаңыз, Оян бағдарламасын өткізбеу керек, себебі Оянда эксклюзив, жақсы жағымды ақпараттар және тек қана позитив. Я дұрыс айтасың, сондай пайдалы ақпараттардың бірін қазір дәл қазір әріптесіміз ұсынбақ, я адал ас айдарына кезек береміз. Дәл қазір әріптесіміз ағылшын, құнарлы ағылшын тағамын дайындайды екен. Бірге көрейік. Бізбен бірге оянған барша көрерменге қайырлы таң. Бұл адал ас айдары. Біз бүгін Азиз мырзаға қонаққа келдік. Бүгін көрерменге қандай тағам ұсынамыз? Бүгіндікке бізге ағылшын тамағы. Ағылшын таңғасы, иә? Ағылшын таңғасы, иә. Бұл жерде бізде жұмыртқа, карбонара, шұжық, кукуруза, қызыл фасоль, сырный соус, кетчуп, саңырауқұлақ, картофель фри. Және тостерный нан. Тостерный нан. Ең біріншіден жұмыртқаны арнайы қалыпқа, формочкаға алып, май қойып, қуырып аламыз. Майды осы қалыптардың ішіне құямыз. Иә. Ал бірақ үйде қарапайым табаға құрсақ болады. Ағылшын таңғасын қалай дұрыс дайындау керек? Бір арнайы ережесі бар ма? Арнайы ережесі жоқ. Негізі бұл ағылшын тамағы негізі 13, 14, 15 ғасырлығын келатқан тамақ. Негізі ең қарапайым тамақ, сол үшін адамдарға ұнайды. Ең қарапайым ингредиенттер. Негізі үйде не қалағыңыз келсе, не зат салғыңыз келсе, соны салсаңыз болады негізі. Ағылшын таңғасында әртүрлі үйлесімдік өлігі аз ингредиенттер болғанмен калорияға өте бай, иә? Иә. Британиялық шаруа отбасылардың қарапайым адамдарының уақыттары болмаған екен, осылай қарапайым ингредиенттерден тамақ істеп, осылай ағылшын завтық тамағы дайын болған. Пайда болған, иә. Ендеше сіз маған көмектесіңіз, біз шұжықты алып, мұны өзім арнайы кесіп, формочка істеп. Өзінің кесу әдісі бар, иә? Иә, иә, иә. Былай алып, былай кесесіз. Толығымен кеспейміз, иә? Жоқ, жоқ, жоқ. Осылай кішкене. Кішкене ғана кесіп шығамыз. Бізде жұмыртқамыз дайын. Енді біз шұжықты саңырауқұлақпен қуырып аламыз. Сіз маған көмектесіңіз, наны сіз аударып тұрсаңыз болады. Әрғайсын, иә? Әрғайсын былай аударып тұру керек. Таңғасқа негізі өзім қарапайым жұмыртқа алып, жұмыртқаны шұжықпен қуырып, сол
Ең қарапайым түрі, иә? Иә. Өзіме қарапайым тамақтар өзіме ұнайды. Бізде дайын. Өзіміз тамаққа салып аламыз. Негізі шұжықты кесетін тәсілдері көп. Ең қарапайым түрін кесіп қоя салдық. Бұл таңғы ағылшын таңғасы негізі әр бөлек-бөлек ыдысқа да салып беруге болады. Негізі бірақ бұл өзінің ағылшын таңғасының ережесі. Бәрін бөлек-бөлек қып салып беріледі. Қуыратын заттарды қуырып алдық. Енді әсімдеуге өзінің заттарын салып береміз. Негізі тамақты ерекше ұсына білуде өнер, иә? Иә. Ерекше. Ол адамға кәдімгідей көңіл күй сыйлайды, тәбет ашады, көрінісінің өзі үлкен рөл ойнайды. Әрине, ол бірінші кезекте адамның көзіне негізі әдемілік түседі. Біз бәрі қоспамызды салдық, енді бұл тамақ негізі тостермен беріледі. Тостеріміз дайын болды. Бұны алып, үш бұрышағынан кесіп. Біздің ағылшын тамағымыз дайын, енді дәмін көрсеңіз болады. Я өте дәмді. Әзіз Мұза, бізге жеңіл әрі пайдалы тағам түрін ұсынғаныңызға алғыс айтамыз. Құмбатты көрермен, сізде үйде әзірлеп, жақындарыңызды қуантсаңыздар болады. Ендеше күндеріңіз сәтті өтсін. Ас болсын! Сама қой салма. Солай ғой? Біз қойдық қой? Солай ғой. Мынау түсірмені ма не? Нормаль. Вот солай тығып алып жүрміз. Сейчас типа монтажда өзі дайын болады. Мына жақтан алып саламыз. Иә, типа монтаждан дегенде қазір түсіріп аламыз оны. Араластырмаймыз, иә, сала беріңіз. Мен оны айтып отқан жоқпын, мен өзім сұрақ қойып отырмын. Жасап алдық, енді оны не істейміз? Жейміз. Басқа не істейсің? Қош келіңіздер, қымбатты көрермен, тікелей эфирде Оянның студиясында Қалеке Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық драма театрының ұжымы. Көретіңіздер, қош келіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлеріңіз қалай, барлығы жақсы ма? Жақсы, жақсы. Жаңа тыңдағанымыз қандай шығарма болды? Бұл Фигаро қойылымында графиняның негізі жеке ариясы, бірақ біз Сюзаннаны қостық.
кішігірім дуэт жасадық. Енді таң атпай дауысымыз сонда оянған жоқ. Сонда да барынша айтып отырыстық. Енді театрда білімше Қазанның 25-26 күні премьера. Қандай премьера, қандай шығарма, немен қуантасыздар көрерменді? Бұл әлемдік Моцарттың жалпы Фигара деген атақты барлық опера театрлары қойып шықты әлемдік. Бірақ Қазақ театрында, драма театрында өмірінде қойылмаған. Бірінші рет драма театрында қойылып жатыр. Бомаршенің пьесасы бойынша аударған біздің өзіміздің Еркін Жуасбек ағамыз аудармашы, критик сол кісі аударды. Бірінші рет осы Қалеки театрында қойылғалы тұр. Негізі көбіне опера театрында опералық бағытта қойылған, ал бізде драмалық қарама қайшылықтары көп, сондай басқаша форматта қойылады. Сондықтан шақырамыз көрерменді. Режиссермен жұмыс қалай өтіп жатыр? Қанша уақыт дайындалдыңыздар? Жалпы классикалық сол түрінде жаңа айттыңыз ғой, басқаша қойылады деп. Режиссердің мүмкін басқа бір шешімдері болды ма екен? Классикалық. Енді, Пьер де Бомаршенің бұл пьесасы, жалпы бұл қойылымы өзі үш негізгі тақырыптардан тұрады. Жаңа біріншісі сивилдік шаштараз, екіншісі осы Фигароның үйленуі, үшіншісі кінәмшіл ана ма, сондай болып аталады үшіншісі. Бұл үшеуі де негізі классика болып еніп кеткен. Сондықтан да оны қандай режиссер, қандай бағытта қойса да, ол өзінің өзіктілігін жоғалтпайды деп ойлаймын. Біздің режиссермен жұмыс істеу жаңадай бір режиссер Нұрлан Жұманиязов ағамыз, ол кісі өзінің ойларымен жаңағы осы актерлармен ақылдаса отырып, келісе отырып, бірге іздене отырып, қазір енді спектакльді ақырын-ақырын шығарып келе жатырмыз. Енді аз ғана уақыт қалды, бірақ мәресіне жетуге енді сәл қалды. Таяп қалды, иә. Қанша уақыт дайындалдыңыздар? Бір 3-4 ай шамасында, бірақ оның көп уақыты тағы да андамында басқа спектакльдеріміз бар, соларға кетіп қалды. Енді соның арасында біз осылай дайындалып жатырмыз. Жалпы шынмен де өзіңіз айттыңыз ғой, жаңа аптасына басқа қанша спектакльдер болады? 6 спектакль, вторниктен бастап жексенбіге дейін. Спектакльді ойнадыңыздар делік, иә, кешке. Күндіз сонда жаңағы премьераларыңызға дайындаласыздар, иә? Арасында гастрольдік сапарларға. Гастрольдік анда-мында көптеген шаралар болды, иә. Қайда бардыңыздар, қандай фестивальдерге қатыстыңыздар? Жақында осы Ақтау қаласында өткен Әбіш әлемі фестивалі болды. Сонда қонақ ретінде Қарагөз спектаклі сол жақта өнер көрсетті біздің театрдың атынан барған. Одан кейін оның алдында Павлодар қаласында өткен Ертіс Баян фестивалінде Войцек біздің театрдың жас режиссері Ұлан Қабыл қойған спектакль сол жақта өзі бақ сынады. Алдыда тағы да фестивальде жоспарлар. Сосын біздің театр Өскемен қаласында Бердібек Соқпақбаевтың жаңадай мерейлі тойына арналған өзінің фестивалін өткізген болды. Енді білуімше сіздердің ұжымдарыңызда симфониялық оркестр де бар екен. Бұл жай ғана кішкентай ғана состав. Негізі кәдімгі толық оркестр. Кәдімгідей 60-70 адам бар. 60-70 адам, дирижер бар. Бірақ Фигарада біз жартысын қысқартып тастадық. Өйткені Фигарада сахнада адам көп болмайды. Бір 17 адам, 17 адам актер болса, 17-20 шақты адам оркестрант болады. Солай, ол режиссердің шешімі көп массаны толтырмай, нақты-нақты айтатын геройлар болады, және де хорда айтатын билейтін жастар болады. Өзіңізден басқа бұл қойылымда қандай әртістерді көремес? Құрам, қанша құрам бар сұралпы? Бір құрам, өздеріңіз қайырыңдерді сондайсыз? Екі құрам. Мен графиня Альмавива, бас кейіпкердің бірімін. Сюзанна, Фигараның ғашығы, сүйіктісі. Бізде Фигараның анасы Марселина. Және де доктор Бартала деген. Түріміз өз доктор ақсап көрген. Негізінде Фигараның әкесі болып шығады. Әкесі шығады, ең соңында, бірақ ондай. Енді актерлерге шынмен де драмадан көрі комедия ойнаған қиын ғой, шынмен келісесіздер деп ойлаймын. Енді процессіздерде қалай болып жатыр сонымен? Әзіл жағынан режиссермен ақылдасып тұрып жасайсыздар ма, өздеріңізден, іштеріңізден туа ма деген сияқты? Жоқ, бәрібір ақылдасып жасаймыз, өйткені от себя тина кетіп қалса, ол непрофессионализм болып табылады. Сондықтан біз режиссерге көрсетіп, ескертіп. Жалпы осы Фигароның үйленуі, немесе жалпы Гогольдің өзінің үйленуі болсын, олардың классикалық тақырыптағы дүниелердің, жалпы біздің Қазақстанда бұрында тамаша, немесе Шаншар, Алдараспан деген сияқты театрлар, енді сонау басы Құдайберген Сұлтанбаев атамыз, немесе Тұңғышбай Жаманқұлов атамыз, Лидия Кәденова апаларымыздан бастау алды ғой. Негізі
Пьер де Бамаршенің негізгі сол кездегі, яғни сол замандағы жазушылардың, драматургтердің, қалайтыса болады, мақсаты деуге де келмейді, бірақ сол уақыттағы әділетсіздікке өздерінің баға бергендіктері осындай пьесалардың тууына алып келді. Неге десеңіздер, өйткені өзі Бамарше, өзі француз болса да, ол Францияның заңдарына, сол уақыттағы заңдарына сәйкес бұндай дүние жазуға болмайтындықтан, ол Фигароның үйленуін Испанияда болып жатыр деп көрсеткен болады. Астарлап сөйлейді ғой олар. Яғни әділетсіздікті өздерінше бір әзілмен, бір енді қиын ғой олайынан жеткізу. Солайынан жеткізіп өздерінің қалайтысы болады. Позицияларын осылайынан көрсеткен болады. Бір кезде бұл спектакльді жапқанында біле шығар енді әлемде ойынша сосын қайтадан осылай сахнаға шықты. Өйткені ол кезде цензура қатты болды ғой. Жалпы бұдан басқа қоржындарыңызда тағы қандай шығармалар бар? Көп шығар енді? Енді көп ол күнделікті репертуар ретінде жүріп жатқан спектакльдер бар. Енді премьералардан, жақында болған премьералардан, ол сол жаңағы фестивальге қатысып жатқан «Войцик», «Қарагөз», осы «Фигароның үйленуі», оның алдында болған жаңағы «Хат» деген спектакль бар, одан кейін «Үйлену» деген спектакль, «Патша көңілім» не дейсің деген. Енді театрда көп қой ол жаңа. Жалпы ондай спектакльдер көп. Әр премьераның алдында біз осы «Оян Қазақстан», осы жерге келіп, сөйлесіп, премьера жайында ақылдасын. Енді бір сезонда 6-7 премьераға дейін шығаруға, 8-ге дейін шығаруға тұрсамыз бөл. Сонда енді менің білуімше, сіздерде симфониялық оркестр осы көп болған жоғы құрамдарыңызға енгендеріне. Жоқ, симфониялық оркестр бұрыннан бар. Бірге жазы қалғанын бастап, ескі театрдан келе жатыр, 15-20 жылдай бар. Бірақ ол кезде состав кішкентай болды. Мына жаңа ғимаратқа көшкеннен кейін штат ашылды ғой, сол кезде көп жинады. Бізде тек қана симфониялық оркестр емес, біздің театрда халық аспаптар ансамблі бар. Олар жеке-жеке концерт қояды. Және де спектакльдерге қатысады. Сондықтан біздің халық аспаптар ансамблінің де концерттері керемет өтеді. Енді осы келе жатқан премьераларыңыз жаңағы симфониялық оркестрдің сүйемелдеуімен жанды дауыста өтеді дейсіздер ғой. Енді осы орайда жаңағы симфониялық оркестрдің әртістерін де сұхбатқа тартқымыз келіп отыр енді. Қош келдіңіздер. Енді жаңа айтып отырмыз ғой, симфониялық оркестрмен қойылатын қойылым. Мұнда енді әртістерден бөлек әртістер де музыкалық инструментте нені ойнап жатқандарын, мінездемесін беру керек қой. Өздеріңіз енді бұл спектакль жайында хабардар шығарсыздар, иә? Иә, әрине хабардамыз. Иә, сол жағында айта кетсеңіздер, дайындық жұмыстары қалай жүріп жатыр, музыканы сезіну сіз үшін қалай болып жатыр? Біз үшін ол Вольфганг Амадей Моцарт, ол біздің классикалық композитор, біз классикалық аспапта ойнап жүрміз. Сол бізге өте жақын, шабытымыз ашылады, репетицияда өте біздің актерларымызбен қарым қатынас өте тығыз болып жатыр репетициядан репетицияға дейін. Ал енді оркестр білеміз ғой, аспаптар негізі дирижер, иә, бастарыңызда тұрады, осылай-осылай ойнайсыздар деп. Енді бұл спектакль болғаннан кейін мүмкін қоюшы режиссермен де бір байланыста шығарсыздар, иә? Мына жерін бүйтіп ойна, мына жерін былай ойнаңдар деген сияқты бір белгілер айтады шығар. Кешіңіз, иә, әрине, біздің дирижер, режиссер жұмыс бірге тығыз істейді, ақылдасады, қандай сондай произведение ойнау керек, сол екеуі ақылдасады. И біз ойнаймыз. Жақсы, енді симфониялық оркестрдің әртістерінен бір қонақ кәде сұраған келіп отыр. Сіздерден бір қонақ кәде болсын, қазір осы жерде тікелей эфирде ойламаған жерден репертуар қоржындарыңызды өздеріңізге ұнайтын шығармалардан білейін бір ойнап берсеңіздер. Жақсы. Ал, көрейік. Қандай шығарма? О Соле Мио шығармасы. О Соле Мио. Thank you.
Соңғы текстерді тұрттық. Керемет, керемет. Көп рахмет. Симфониялық оркестрдің әртістерінің ән шашуы болды. Қонақ кәде. Рахмет. Ал енді сұхбатымызды әрі қарай жалғастырайық. Тағы мынандай сұрақ. Спектакль ұзақтығы қанша уақытта? 2 сағатқа барады. 2 сағат. Негізі осы Қалеке театры спектакльдері негізі ұзақ. Жаңа Дон Кихоттарымыз бар, Қыз Жібек бар, 3-4 сағат алады. Осы жолы 2 сағатқа қысқарттыңыз. Бірақ динамика құрылған. Өйткені біз қанша дегенмен ұлттық академиялық театр мәртебесіндегі театрымыз. Динамика құрылған, тек қана сөз емес. Жақсы болады деп ойлаймыз енді. Бұл қайта ақшамдап жаңағыда екі жақ келісіп істегеніміз. Негізі Фигароның үйленуі пьесасының өзі оригинал нұсқасында, яғни өзінің түп нұсқасында 131 беттен тұрады. Жартысын алып тастады. Оның жартысы кішкене ақшамдалып. Жартысы алғаннан кейін спектакльдің мағынасы кетті. Жоқ, ондай болмайды. Режиссер оның бәрін көреді ғой. Керек нәрселерді алып қалады. Халыққа керек ау деп тұшымды нәрселерін. Әйтпесе бұл жартып жіберсең қаз заман басқа. Ұзақ болады. Керемет, енді осы ретте тағы бір айтқым келіп отырғаны, бұрындары театр төрінде былай көпшілік қауым көптеп келе бермейтін. Қазір бұл тенденция өзгерді. Қазір шүкір десек те болатын шығар. Театрда билет жоқ. Өздеріңіздің бұл қойылымдарыңызға да билеттің барлығы сатылып кеткен шығар. Жалпы осы орайда енді оған пікірлеріңіз қандай? Жалпы театрда қазір келушілердің мәдениетін қалай? Енді өздеріңіз сахнада жүргеннен кейін барлығын білесіздер ғой. Енді жаңады қалай етуші кезінде, енді мен қазі өзімін көзғарасым түсінен айтын деп тұрымды, айтуші еді ғой, адамзат бір эволюцияға жетеді, сосын қайттан тазалықты іздейді, құлайды, сосын қайттан бір іздейді, бұлайынан бір қалай етсе бұл диаграмма, немесе көтеріп, жүректің қағысы секілді. Тура сол сияқты адамдарға мүмкін жалпы қоғамға бір тазалық, шынайылық керек шығар. Сондықтан да қазіргі уақытта көп электроника, көп жаңағы электро орталар көп бұл қазір. Техника дамып кеткен қатты. Мүмкін сол нәрседен кішкене бір сәтке бір үзіліп, шынайылықты мүмкін көргісі келетін шығар. Өйткені театр мен киноның айырмашылығы, айтады ғой, кинода бір кадрды жасау үшін бірнеше дубль керек болады дейді. Ал театрда тек сенде бір ғана дубль деген сияқты. Және де көрермен ол кинодан басқа әсер алады, театрда ол тікелей актермен кәдімгідей бірге байланыста ғой. Ол тірі организм ғой, сахна деген актер тірі көрерменмен жақын отырады. Сондықтан әсер басқаша алады. Және де өте ерекше әсер алады. Сондықтан тек қана жұмыс тебермей, астаналықтарды біздің театрға бір рухани ләзат алуға, рухани дем алуға шақырамыз. Осы орайда енді осы жақында өтетін спектакльдеріңізге шақырту болсын көрерменге тағы да. Құрметті көрермендер, сіздерді Қалеке театрында 25-26 қазан күні Бомаршенің Фигара қойылымына шақырамыз, күтеміз. Браво! Бәрекелді қымбатты достар, бізде бұл шақыртуға қосыламыз. Келіңіздер, театр төрінен баршаңызды табылыңыздар. Сізге көп рахмет. Талдағы спектакльге қойылымға сәттілік тілейміз. Шығармашылықтарыңызға табыс. Рахмет. Жақсы қойылымдармен халықты қуантып жүріңіздер. Күндеріңіз сәтті өтсін. Рахмет. Құрметті көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Дәл қазір бізде үзілістен кейін Оян бағдарламасы жалғасын табады. Арнадан алыстамаңыз. Құрметті көрермен, көзді ашып жұмғанша бізге берілген 3 сағат уақыт өте шықты. Бүгінгі бастаған әр ісіңізге береке тілейміз. Хабардан алыстамаңыздар. Дәл қазір «Лестница в небеса» сериалы басталады. Бізбен бірге болыңыздар сондықтан. Ертең дәл осы уақытта бірде бір секундқа қалыс қалмай қымбатты көрермен таңғы сағат 7-де баршаңызды теледидар алдында күтеміз. Және өзекті тақырыптарды қозғаймыз. Күн сауалы бар екенінде естен шығармаңыз. Әр күнге бізде әр күн сауалына түрлі тақырыптар беріледі, қозғалады. Бүгінгі күн сауалымыз баланы жастан деп таңдалып алынды. Енді түрлі пікір келді, ойлар екіге бөлінді. Және көрермендер өте белсенді болды. Сондықтан ертең дәл осы уақытта 7:00-де хабар арнасы қосулы болсын. Оян бағдарламасы сіздер үшін қызықты әрі пайдалы ақпараттар дайындайды. Енді бүгінгі шығарымды бір қортындап өтейік. Бүгін әсіресе автокөлік тізгінейтін жандарға пайдалы ақпарат ұсындық. Қалай дөңгелекті таңдаймыз, қайсы дұрыс, қайсы бұрыс. Сонымен қатар бала тәрбиесі де қозғалды. Баланың буллингке ұшырағанын қайдан білеміз? Тағы да сол секілді сұрақтарға студия қонағы жауап берді. Сонымен қатар аллергия жайлы айттық. Күзде жаңағы болатын аллергиялар. 12 нанның түрін жедік. Сонымен
Осымен эфирімізді аяқтауға біз асықпыз. Қымбатты көрермен, ертең баршаңызды күтеміз, күндеріңізге сәттілік тілейміз. Хош, сау болыңыздар! Сау болыңыздар!